sera di Estoroya. Wang besok kita kau lah. Valeri Alexander waktu kusta capiat kali esok berubah. Aku berde. Eri lep kau ni sampu sultan. Wang besok kusta capiat sekutu lagi ini sekutu tu biteran. Namun kita ni ada dalam penyegin. Kaya biasa sangat kanan uspot kepada agar spesialis nanti lahir sakaca berapa kapsel mana. Otak sahaja takkan pada kanan. Bikta ni istroyak amma tuh kaya ni hari. Otak akhir ke kaya ni hari. Jadi kalas kapsel ayam beli kita hingga jenjerun. Kami spesialis kalau dia beli supah nak supes kita jenjerun. Kami spesialis ayam ke Yang lainnya perempuan pilihan di dunia kami seperti juara Zahar bin Kurak nama Goha. Agar nalar gerkori maksimum jokus rata biar kalyes Dimitri Uitonot kebaya muka juta. Alexei Anjotanta Vasili Filippa belam nalar. Muka biar kata kesempatan altuan bias kini lahtar ayas tanku oleh sab kototai tokohuna ebe amputan tayu Goha. Onda nifrai perkopiam usaltan. Askawan kedua, Stanislav Everstep dalam nalar. Kehal menentukan gerkori maksimum jokus kita petkan dia segera. Buka berita, alam dia sekilas. Ini kerjakan kerja wis al tiap jundal jundal terus untuk tiada negar sama tak tiap tuan bias dokos al tuan bias kita kan ini kerja al tiap pilih kerja champion dari dokos ke ini kerjakan kerja anda wis al tiap dia kerjakan yang atas tan bihun tuhun cakap kau itu tangga tiap tuan bias kita pasti abad dokos ke otton ab darhalah tempat jadi negara hat tuan bias kita kan jadi ini kerjakan kerja wis al tiap hidullah silera sus tuhun cakap kau itu Atar kelakatan itu terus kehatuan bias kila dia itu terak-terak. Otton utar saat itu kan pada orang buah ke ini dihent kebaya pukul otton Dimitri Ivanov. Kapsir kerja kehong otton kotor dari tokohuna ebeh otton tayu luhutan ayastan kualisap. Akibat kekilanlah akar sepuluh kata edet terin Alexei kibarat beri hingga terkait perwam superioran Alexei ajudan tak kagalas. Walau sebentar kedai dengan cerap cerap fisik tunai ini sudah tu bila dan mengunggu hukar rasgabat ya pak Yohanan kubus pelawat Vasili Filippa Gabriel bin Akurab Vladimir Vasilia dalam nalar Stanislav Everstep kebaya agar undar Akhirnya Alexei Ajudan tak kalah sahaja dengan agar undar Sungkat juga masih di tempat kerja ini. Agar anda kembali bina kurap ini juga, wajib masih lihat jaga Alexander Zhirkov, Andrei Noyak dalam nalar. Bukan biarkan corak cetak sekutulah disebutkan Askawar kedua, kebaya kecutulan Stanislav Everstep absolver. Emelu hokap sedikit kelayak dalam nalar. Benar-benar dari akhirnya yang hari ini tidak ikhlas kerja tujuh orang
Aya Ostrichkov, Nikolai Ostrichkov. Kahal pembentang tangista, sahabat pembentang tersebut master Alexander Zhivkov, Emelian. Kini rukana amatang Andrei Moev, Orang-orang. Okay.
أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن Yeah.
Алексей Канаев, университет Уралбайкальский чемпион, вызов Южной Якутии в Олимпийские игры и рекомендации дела, допускает город чемпиона, вызов Канаева. Bukannya tak sihir saja, kehormatan ambil perhatian. Ustina, warna alkohol destina kaya korban sebagai hikau kesuara. Akhirnya diam seperti kira sudah uskhitan kreatifnya warna kila kata kesta. Mancar bahawa sudah miris pertanyaan itu tanpa terlibat warna bukan kaya lekayu istimewa. Aliksi kanaya bukan kejadian korban sebagai hikau kesuara. Akibat kehendak destinian nak tergak untuk tiap pelahap tergak binti kayla binti kotoran walau terkini Alexander Semenjak top maksud kepada binti itu lain kehendak yang meriang sedih sok belakangan leh. Bukan kita asalnya dia hendak pelahapnya binti kayla binti kotoran walau terkini bagus tergak lihat masalah sok musafir jurus tatara bukan top. Ya, waktu siaran sebagai aluhan dalam dalam. Lain masalah tu, usah tan tips ini heliaga. Warna juga standar bukan tak tampolohon keskin heliaga. Juga standar bukan respirasi terdengar Alexei kibar perihigar jodohnya kehidupan bisnes dia. Tapi Yuri masih dia pilih orang tak kita champion. Amalan yang lain tapi dia pilih kan ibu tak mesti dan ikhlas mestilah. Mereka nak terus pantang mungkin harus kita tu niat dengan baik pasti mestilah terus. Apabila itu dia sekiranya kita kepada Jepusnya pura sebab tidak memadatkan sahaja dengan struktur air anik satu serbentika, walaupun penyusunan maksud dengan isyarat jalan. Sehingga kahwin pembentang pembawaan Alexander Semenjak, wanita hebat destinanya orang Semenjak yang berjuta terdahulu dunia. Nikmatnya kaya universitas yang berjaya sebagai pelajar dengan pasti dunia mana. Kita biarlah adres orang dalam negara. Kahwin untuk tanah orang Universiti yang kau hendak nikmati, nikmati apa?
utar sahaja dengan petangan ini, kalau kumpulkan daripada pelaut pelaut terkaya ini juga. Agar ulama Philip Amos usahkan biadu sepurana puspat mastera Ellen Uluha. Христофор Потапов, Владислав Ефимов, Белемнелеллер. Букаверге тёрдон бес бұғыштық, алтуан бес келіға, иккілі қайылақ, төрттөші қолақ аяғы лидердері тағыстылар. Арасиус бұдым мастыра, ағы республикатыны 19-лылақ, аяғынығар 99 кейтен чемпионы. Сақырыс бұлғытын бұйылғы чемпионатын төртті әтті кейттен бұрған сәпір жоғыра Арасиус бұтын мастыры Виталий Спек ұсалдан қығыл бұндық. Оны қағылас қапсыға деді Алексей Петров. Иккілі қайылақтар төртті өші қолақтар. Бұкәверге арбитр ғудия әнекенті қалдейіп республикатат ғуньерін уалаттарғы қайылаға, Мәхейін маладырап республикатат ғуньерін уалаттарғы қайылаға Егор Амосап, Джакускайдағы физкультурнай институт.
Гавриил Шеткин Егор Накоткины Пуковерке бәлемнәдең. Капсыны кайтта Сакыр Республикадын спорт мастера Федерация Кубогыны кытыгылла кайына быйыл гириш билгедеттер лайк сен экипер берегер сет тон килега бехан кейттен чемпиона уйпа хеткеп ве хәбилү үс кайланан алтыш коланан ыяһы лидере болла. Аңырлалары Российская Федерация спорт мастера Кристофор Потапов жаңы Владислав Ефимов каңалас эрел сипсеп Арбидес Никифора Белемнелеллер. Көңіл түстуға ақырын сүйметтемі қамандатын челеннері Арасиус Потом Мастадыра Кристапо Потапов жаңы республика кетігілі чемпионы. Уанна қағаластаны республика қапсағайға төлгетін чемпионы Владислав Ефимов кеселлері. Владислав Ефимов Республикаға 2019 жылғы Эттон келеге тоғуған ағыс қапсаға жұттан бастабыды. Көйіні тіште Арасиус Потом Мастера Республика 2019 кейті чемпионы Республика бұйыл күтетті әтті кейттен бұрған сапризора Виталий Эспек ұсалдан ұлуға. Аңырылалар Гавриил Шеткин түрген спортивіні құлып, оны бәр қаян бәтті Республика бұйыл күй бейхан сетті кейлеге Порон сапирьора Егор Накоткин. Быйылғы бұратты нағымығынлар республикада тұстуларға бехнікі кейттен чемпион Егор Накоткин. Көйін етісті көк мұндықтан республикада оған ағыс кейттен чемпионы Владислав Ефимов қаңылас. Аңырылалар әрел сипсеп ұсалдан Уанна Гуандай Гытылывыт Манчары Бахалай Сүйтбе Бейрис Паттығы Ядатын Өтчаттар Габорон Сапирижора Арвидас Никифера. Бір кай бұт екішет керге Хебелеген Котан Таққывыт Владислав Ефимовтың көсіяға. Бәлемнен әлләр Илья Шишигін Бүйетір Пұрдецкай. Гавриил Шеткин Түрген Спативіне Кулуп Прокопий Николаевич Петров Қалатырнан директорнар. Ақыр республикадан абсолютті чемпионын алтатынан Егор Накоткин жаңы бұйыл бұраттын ағымығындарға бұхалаға ұяғынған бейінікі кейттен бастан жаңылаттан хамай бастың көндір үләттен анал біріс қағайына республика бұйыл 36 кейттен барған сәпірі жуар оны бұйыл бұзап южна Якутияден Ерін күрігі тұлды бұд бұриатия түйбі бұқыштырғы тұлға құлған түйілге призиора. Татарстан хақырын сүйметтемі қамандаларым мастерой көсейлерін көйілаға. Қапсығыны көйтті, бәр қаян бәтті, Сақырыс бүлігетін екетігінші хүлбік күхілла құрған сапирижора Егор Нақауткен. Ақы бергі қапсығыны көйтті, көк мұндықтаны манчары бұхылы сүйтбе бейрес патығы атын құрған сапирижора Арбидас Никифорап көрнай ұлуға. Аңырылалар Илья Шишигин қаңалас модын Петр Пұрдескай жаңы. Жаңыттан Семен Шіліпсөеп өссіхінен олырыр. Бәлемнен әлдер Ақыверге тұқуған 5 келел әқтір көхіш әткерге Василий Венікурап, Павел Николаев. Максим Николаев Томпо
سرگن یور یه هبلو انگرلالر بلم نلالر یوری اوارب ولنتین برنشوب آقی ورگا که همون نکتن توستان قانلس کپسا قجتا الیاش شیگن شدگلی فو ارسپلوکتا آتون یرگار شید بکی که هیتن باست هجیوتا اممانی خلایتا بودا بریهن چمپیانا نخایی مالا درب ارسپلوکتا آتون یرن رنکمیس بریجوارا وهد تهوكا انكسيلا قبصايغا تيوتونيسكي هيتا بروان سمدا اللاق وانا وان توصلقا قاقلاصلوهن نمغو كليب حفوتن بريهيغار ولخان تهلكتن سيدبا اغسكي هيتا ارن كميس بريجوارا الجاشي شيغن كهل منوك ودا ساشتا جاغن اولوهتان ساقبو قطيرا ايوان بللو بسكاي ايدلاشتا تغنان يولارن كتغلاغا هونتا غيتلو بسيتا كرنغا ولكن تلك عتر كالابولان فونتار ورانتا باتاك مصر ترمى بوت تون مليون هكوكو كتب بريستا كفتر سيكو كاينة كاينة تشتا كيوكو نكتانا شركن نور يهبلو اغرى لالالالا هاكاس بوليكتان بيوك اكتر جايين بكا لاشم بيناتن يرنكو مسبيجورا جدا تكيتن يوري وراء كالاسكا منك كنن اوتاكيرن ايهار امما بغاها اكتغنجا هببيرغا قاقلاس قبصايا ارسبلغت عدون يتشير باسكي تجمبيانا والنتين برناشوب امما ايسان باسكاشين بدالي شادن بلمنا للا كوين هدشتا اقبو قطيرا تغن اونيولارن قطلاغا پيوتر بروديسكاي برخيانسكاي سيامن سلبشي برخيانسكاي غنجاننا تغوهم بيشكيل لاغ تلو والاتر وان بولهاغ لابدترغار بيد ديكي لاغ بيد ديكوترولاغ والاتر كيرالدر راسيا وانا حقير سبوتن ماسترا واسيلي فينا كوراب نامولوها كهل منوك وانا كبايا مكوشتون اوغس باتيوناس كولاتن تريانيرا اتاقون يوتوغا ساقرس بلقون سبوتن ماسترا باويل نيكلايب كاوريل سيبشيب ديميتري بيترو بلمنالالل يوري وراب بيل رسبيكو هانجونغ شمبيناتر جد تكيتن هبلغن تهلكات كرتاح شمبين ايسن قاسكاشين كانتن اكس مسلح اوتم فالنتين برنشوب اكدرجه هبابي هكا هكاهرن كران بري كالاس كابسعيتون يرن بيان ستكيلا شيد بالتكيتن شمبين ولديمران دروسب جوكوسكي كورات ولترقا كيلاغا إكين إكلي كيلاخ تيوتوش كولا قيا هلي ددره ألتون بيش كيلا تيوتون بيش بغش ألتون بيش كيلا إنه كان تنديريوش قال ديب كنان تستفوت ياهنا هاميل بب بغش وليهم بياهن غبستابت بغش إنه كان تنديريوش قال ديب جيكر كنا بيهن تهن جهوكو وي تطره Василий Винокуров, Россия вон сақал республиканы спортын мастыра нам. Павел Николаев, Кебей, Кисяйдерлер. Василий Винокуров, инекенті қалдайын берейгер 2019 лаққа 14-9 тұбытығар Евген Алексеев, Антон Мархин сапкенлерден боронса медалі Респилігі 15 лақ боронса призиора Владимир Андроза берейін призиора Ванна инекенті қалдайын көу 15 лға 2-19 лға 3 местен ұлат тавиды кетігін лақ призиор Иджала министерін дөлгәдігі Тердің ғаскеттен 2 местен лақ Сергей Фобирин чемпиона, Геннадий Попов бирин призёра, Эксена Капсагаян төлгөтүн чемпиона призёра. Оттан атагын жүтүгөн Сакаев спорттун мастера, Кебеймкочотун Капсагаян госполтун тренери Павел Николаев,
خلاص قبضه عينس بلقطة عطون ير إكتر كل لاعب بيرجورا، ويهبلوك بوش غرس بيرين إكتر كل لاعب بيرجورا، بديو تقوه قار ويبات بكل راب بيرين بيرجورا. جاء يوري وارب خلاص، ولكن تيبون شوب أما كتالك تلقيتي هيلرن كلرتن، توقت هو أربيتر يقار أموسم. Akhirnya adbitu hujia ini kentang kiri wis kaldeyap yang naik cide, wana sekolah bi gilel gilel lewat kaldeya kita. Akan disebut akan disebut the master, akan disebut kita juga yang tentu guna Yuri Vasiliev. Kapsel ini kita sakar disebut kita ikut dengan cahit back ke lah championatan jadah terkait dengan rungkam spiritual Yuri Uvarap kagala soluha. Agar lalal kebaya mukjizatun kapsai gosgol tentulahcita. Hebat dengan kaya tak kubut Yuri Uvarap kita final kekosan respirka abyul uam diris kelas kuyana hajan ulahanjong jadah terkait tempat tawut aisyah paskacin kehunduk warna usmayat tanam. Vitali Shadirin ayolka okudu. Piotr Maksimov Nurgun tabıda belemden eller. Kapsığını kaydı. Rusya vanna hakikaten spadım mastera, ene kente kalde birihin örün kemiş vanna baruan sepetiyora, elispluka petiyora, bahavay vinokurap namuluha. Vanna baruan semedelihin sal gütustar bırabı Allah. Angarallar bayıl hüdbüstürüge dede Sakır Respublikatın Alexey Nikifera birihigar çempionatın örün kemiş petiyora Gavril Sipsep namuluha kıhılmınlık. Vanna bülübü kuhu Dimitri Petrov. Kai put poron semedalihin sal gutus tuo kotor put turur. Kai ini tista sakris pelukat nyer nasilerin ish takol lak culu kap sajeta. Oleh higar boyol ke culu kap sajet. Curap je biarwe kusurus tiana res pelukat championa aisyen pas kacin kebaya muka cuta. Angar lalare kebaya muka cuta tan res pelukat championa wanda boyol ke perjuara biotar maksimal. Jakus kada biat kalias trianyer perpot wadhela. Wanna amat teneris pelik. Kepada juara ini kita takal dia pilih agar kasta medali kita hajibut nyorgun tabuda. Birkai put terdusat gigi aisyen pas kacin kita takuyang kasiaga. Belum nalar aku ham bes kila ayah nak terga. Semyon artemia amma ui panstaras cintata. Dimitri Petrov büyük ayda on numar onsa medaliyen sal gıdustar bırabıldı. Doğum 5 kilaga on bu daha lavuttırgar Bekangalas'tan Aleksandr Vinokurov final gıdakkan olur. Kendini gıdda şümpiyonu dükkatın bıl cihiga bırabıldı renkli siyangırlarlar. Rasiye hakin uspatu mastıra Igor Safraniyev nam. Vanna Michil Uşkulov abi. Belemneleller 6-10 kilile veteranları. Filip Longinap. Михаил Макаров. Республика чемпиона призера Петр Максимов Кебей. Текущий дебют кальдес. Республика призера. И на кенте калдея перехин. Хасиду галя призера. Нюркунта выдап Амма Модун. И кет сакал республика спотон мастер дара. Akhirnya kekhawatiran menunjukkan tangista ini kita kalau dia berihin one jet selak sudah one alta lah wahette wahette lah alta hidup birih lah jet dan alta kita tidak boleh sebenarnya ikan safraniya. Namun tuha one gerkori popo beristiqat atau jadi sebenarnya mesin uskulio abri kait bet final ketakar one Alexander bila korup dan sebenarnya itu kata berjahat kotor bet bukanlah kajian peron sebenarnya itu star.
بيتر مخصوم اب هيد ببي رسمان چارغا اكس ميستلا رسبلوكا وان افتالا قدو تغس كيتن شمبيانا رسبلوكا وان توس الله توان توس كيتن پروان سبري جورا كوين هدشتا ساقر رسبلوكا نسبوت دم ماسترا كبا ايمو كتنو قاب ساقا يغس خلق كتلاشي تا بيتر مخصوم اب كيني مراتا Angar lallara aguwan 5 kg süitbeyiş bola haglawıtlarıgar semen artımı yap amma oyban starastin tatta Yuri Vasilyev bolatan sabına belemnelerler Bu kavirge Kahal bunduktan, ammattan, sakarış bilgonu spotun maastıra Semyonat yemeyip gitti. Nikolay tabi da birihin 19'la şümpiyene, 16'la rünkümüz bir ziyora. Bögotarğay birihin 2 tükülleğ bir ziyora. Universiyada 14 yeğitende rünkümüz bir ziyora. Çakır tas kapsağayın rünkümüz bir ziyora. Almasta miney bastıkı maastıra Arkadiy Nikifera birihin 16 yeğitten şümpiyene. Aspet nedeliğe Vladimir Androsap dep bir gağı tıldı bu tühülgedin. Baruan Sapirijora Semen Artemiyev Haqayrın Spotun Mastera. Otas Saçıda Tahtat'tan Uyban Starastın. İgar Safraneyev Namgı Tıldıbıt Respublikan Rotların 60 Patinonyaların Kapsağın Kapsalyuta Çempiyonu. Enekente Kaldeyev Birihin 4 Tıgullak Çempiyonu Namuluha. Уанна Абуяттага Мишель Ушкулёв. Мишель Ушкулёв. Агата Виктор Ушкулёв. Куттан тустуга Сибирь болна дәлне бустоқ нороттымыз патриаратын чемпионы бола дивда. Капсагайка бахлы бахлыр мәсәп берген абсолютный чемпионы Виктор Ушкулёв бола. Мишель Ушкулёв. Григорий Попов республика турнири чемпионы. Көк мондоқтан тустар. Кайбыт финалга тақтар. Апсыны кайтта, уанна финалға тағысты, әнекенті қалдеп бірейін төтті күлі шымпиына үткі тұсты мастыра Игар Сапранеев намылуға. Месел үшкіліп, бұ біліп көтігін бұрын сабыдәліген салғы тұсты. Көйіні тіште Сақырыс бүлігатын ұспотын мастыра, аспытне дейлің бұла Девран Друза бірейін бұрын сабыры жора, ал маста мендей Каркадий Никифера бірейін чемпионы Семен Артемиев амылуға. Аңырлалы Юрий Васильев татта модын, Уанна Уяхабилуттен Россияғын спортын мастыра Болатын Савынап. Александр Захарап, Прокопий Дегілеп, Білімнәләлләр. Қағыл мұндықтан тағысты Мадуңға жерктанар таатты ола Юрий Васильев. Ақыверді түйілгі тату бар арбитр хүджия Юрий Васильев. Энегінан икі көбірінен иккендерігі Юрий Васильевтар хиджалар. Үдіктавылай ветераннары Филипп Лонгенап Мегағаңалас, Уанна Сақалыс Білгіні Спотның мастыра Манчары Шеббеби Респатриятын Бұрған Сапирзиора Өлі Құметі Құтыттаны Мекайыл Макарап тағысылары. Филипп Васильев! Олатын сауынап, әнекен тәндіреуіз қалдейіп, Республика та турнирін 5 түгілләқ чемпионы. Көйіні дісті Сақырыс Бүлгіні спотын мастыра, Манчарыс Патриятын бұрын сапирзиора
мекайыл мақарап өлеғіме. Аңырылалла Юрий Кузьмин қаңалас, Александр Паскачин Чекускай, Илья Тимофеев, Сергей Қастаев білімнәрелді. Акаверге киттілер кығылмындықтан қағылас қапсаға жеті. Ақайрығыр құттал хуақ болудың қатер хударысына комитет берейін бұйыл күшім пүйені. Бұйыл кең селі қапсаға импризиора Юрий Кузьмин қағылас. Уанна жақусқа жағыннаға Александр Паскачин. Бұйыр лифтін күттік күште уақта олаттарға Российская Федерация спортын мастыра. Күйін әдісті Ақайрығыр Юрий Кузьмин, Александр Паскачин, бидәк қамсанылырғыр, көлік бұрақтылар, Илья Тимофеев, Сергей Қастаев білімнәрелділер. Юрий Васильев Таттамадон, оның әкенті қалдайып берейін 5 түрлі чемпионы, Сақырыс бүлігінің абсолютті чемпионы, Ақайрының 3 түрлі чемпионы, 3 түрлі құрын көміш, 4 түрлі құрын сіпірежора, Бардарис бүлігі чемпионатын 11 медалін кавалера болатын сабынап, көмішті алдыңа өлің құрыс бүлігі тағығын абсолютті чемпионы, Манчары бақылай спатриятын 2 түрлі чемпионы. Балатын сауынап, әтчен нұрғы тұстара ағайық қонық алла, ағы жылттан бетірендерге көйіқті. Балатын сауынап. Қағылмандықтан Юрий Кузьмин қаңылас көйді. Аңырылалар Сақырыс білгінің спотын мастыра Илья Тимофеев қаңылас. Манчары бақылы спатығарының 2 түрлі чемпионы призиора. Республика 2 түрлі чемпионы 4 түрлі призиора. Қағылас қапсағайын 6 түрлі чемпионы. Спорт мастыра. Күйін әдісті, әнекенті қалдайып бірейін 5 түрлі чемпионы болатын сабынап үйәбілі. Аңырылалар Александр Захаров Модун, Прокопий Дегіліп, Түркелі спатиуна клуб. Валентин Нуайап, ұйпа хавынап білімнәрелдер. Адырпық қапсаға жет Илья Тимофеевы ұтары Меғағаластаны. Иккі түгінші хүйтпе бір ұлға Меғағалас сөйбәддімі қаманды тұттан қапсаға федерациядың кубағын бұрын сөпірзіора Сергей Қастаев кесері. Бұлырығы кубаққа нам бастығы таатты кеш Меғағалас өз местіне ұбыттыра. Бұйыл күкубақ аныз күнде дәлі ғубуатаны үлкіндерігер, Меғағалас ұлығығары алдыра бәштәққа ұтылдыға. Олынна ме қағалас, Меғағалас қамандалыра күтталар. Бұлырыңы қайылақ нам ұлуға, бұлырыңы кесместілеқ таатты ұлуға, а онына бөбеліқтірге арақсалылар, қалпыт ағыс қаманда әрәбе таттан кенлерге төбе Қапсығыны көйтті қағалас қапсығайын 6 түрлі чемпионы, республика 2 түрлі чемпионы, Манчары спатығайын 2 түрлі чемпионы, спорт мастыра Илья Тимофеев қағалас ұлуға. Ағы ғонкілілі ветерандар көті ғұспулы қағыла бұттырығар ұңырылларлары. Жолыс Андреев қағалас, ойбан бұп-бұп таатты. Бүндіне қапсығыға Амматта Егор Садака Брахана Нухулы Бутунан, Джанга Бекоха, Педеиской науки кандидата Николай Павлов, Бухакайны Хетихер, Николай Павлов.
Агырлалары Жолос Андреев Каңалас, Уанна Сақарыс Бүлігіні спортын мастыра. Ойпан Бапоп Тата. Петр Парашков, Максим Забуровский білімнелелер. Ойпан Бапоп Тата у спортмастырын ғырылар. Ол кәмге Бүкіберге көйіні тесті модым бұғы Александр Захарап. Онда барған сәмеді әлейін салғы тұстат бұрабы ұлла ағуан 5 келі ұяғын. Аңырылалары Валентин Нояп жорапчы, ойпа хавынап кебәйі. Николай Барғап күшті күйліп чекеп білімнәләлер. Түхілгі атаққан тұрар қаңыласылуғын небігі келіп сабудын біреге түхілгіден чемпионы. Ағаяқ құнықтағы да бұла жевран дұрасап, әріспілгіт Андреев Каңалас, улаханан нехлегін жағалтатын сүріндүр испеселіға. Онна бұрын сәбәдәліғін салғы тұстан бұрабы ұлла. Аңырылалары, ұяғын лидендері, Петр Парашков, Максим Забуровский, мен Каңалас бөғістері, Аял Ойпынов, Прокопий Петров, білімнәләлер. Валентин Нояп Чурапчы ағуан 5 келі қығыл мұннық бүкәвер ұңырылдағын. Валентин Нояп күйек мұннықтан кәбәйбі құхы ұйпа ғавынап таққан жағар байға жар. Утасса сәтек әлбетәнен кәбәйттен ұйпа хабына бұхы көйіні дейер. Аңырылалар Николай Бориса Верқаянысқай Аграрны Техниліскай университет көшті көйбілеп чекеп кәбәйі мүкітшетін оғыс спортивно сколысын тренері. Гиркори Парашков Василий Сиеткен білімнәләлер. Николай Борисов ыңырылар Берхаянысқай. Николай Борисов. Ау көбергі күхіл мұннықтан Петр Парашков кейсер. Ағайық құнықтағы да Владимир Андрозап берегі республика турнирігер 2-3 мешінені ұлан кәлі. Қалдеп берегін сүйтбі берхілла 13 кейттен бұрғансы президиора. Хақайырғыр құттал хоқ болзын қашер ғударысынан комитет 16 кейттен үрін көміс президиора. Жақыр тас қапсағайын бұрғансы бағылыр мәнсіп берегін үрін көміс президиора. Геннадий Поповқа бұрғансы медалі. Отасса сетік әлбетағынаны Бұхақайын әйтігер көшті көйін леп чекеп кәбәйі мүкітшетін қапсағай госколатын тренері. Киркори Парашков Чурапчы бағалай сеткін білі тұқуға ыңырылалар. Бәлемнәләлері Айсын Семенов Усалдан өлен Анатолий Берковшеп неге қаңалас. Апсығыны қайтты Ақы Республикатын сүйтбестерігендері әдеттерін абсолюты чемпионы Василий Сеткин білі. Жақусқай қорат бұйықы түйілгетін призиора.
Аңырылалар ағуған 5 килеғы шүйтбе 3 бүгіш. Хағылабыдығар иккілі кайылақ төрттөші қола ұяғы лидеттірі. Мастаттығыдығар Сақырыс білгінің спотын мастыра Айсен Семенов ұсалдан өлен Анатолий Берков сәп мен қаңылас ұғырылалар. Семен Күшкин Анатолий Сейп сәп білімнәләлілер. Юра кім қайда? Қағылмынлықтан бұла Ебран Дұрозап бұйыл күтігін Аңырылалар Сақайрын спотын мастыра Аял Ойпынов сонтар, Арасияғын спотын мастыра Прокофий Петров түркен спотивіне құлып. Март Парашқа бергерге ғынянар. Буалаттар бұйыл. Кәңіл түстуға республика ветеранығы финалға көші біттірі. Онда бұры қоппай чемпион, бұйыл кені Дагестанға тиен Каспийска қораққа арасия чемпионын ветеранығы үттіға атырылан кәлбеді. Аял Ибынов республикаға ветеранығы бұры қоппайкен еттен иккіс местен ұлбыды кәңіл түстуға. Яғаны білеген бұ, енекетті қалды ебірігер финалға тақырыхын қапсығалар. Күйбіт мар барашқап, Петр Парашкап кайланка те чемпиони дугатым булдыгы. Анатолий Верхов сеп. Отасса сетигел педагынан уз алдан таны өлөм бөгө мастатты хетигел Сакыр Республикадан спотум мастра Арсий кетигел апрон сепрежора кайын этиште. Быйылкы Владимир Андросов сеп берген чемпиона. Аңырылалар Семен Күшкин спот мастра же кускай, Анатолий Сип сеп спот мастра чурапчы. Тимур Николаев, Ерволи Самсона, білімнәләлләр. Аял Ибынов, Прокопий Петров. Ал кемгә спорт мастеры Семен Күшкин җыкускай Анатолий Сипсеп чорапчы киселләр. Семен Күшкин чорапчыгә бик атаргай республика турнирын чемпионы. Арман Сыпанҗыңга шүтбе 2 кеһиттән үрүн кебес медальләк. Ул хәтта халкы Арман Сыпанҗыңга оныгыз кеһиттән порван медальләк. Эң шәле кап сайгар оныгыз кеһиттән порван медальләк. Владимир Андросов берегин порванса призера Семен Күшкин кылгынлык. Уанна бойыл ағайырғар құттал хуақ болған қашияр ұнарсына комитет бастың бөгөзін үттіға атын бұд. Енекенті қалдай біреғігер республика қапсағай күйіған чемпионы Анатолий Сипсеп чорапчы. Иккені кілік айыл ақтар, түйет-төші қол ақтар. Бәлемнен әлі Тимур Николаев, Ерволи Самсонов. Маштады Раял Ойгынов сонтар, Прокофий Петров түркен спортивный клуб қапсығыларға көйбіт финалға тақыға. Ардар қанатының бүп бөгіштерге әттуан 5 келеға дері әрекентен дереміз қалдеп, етілләшелері 100 түнші құқымай отыр отылар. Өрқыны яғынға ардар қанатының бүп бөгішке әрекенте әндіреміз қалдеп ола, әндіреміз әндіреміз қалдеп, генералдай директердің әнде құстырғайы аналықтырылды 100 түнші құқымай отыр отылды. Көйін етіште, оңна ұғын келі ветеранлығы финалғы тағысты, Россия Сақыр Республикасының спортын мастыра Прокофий Петров түркен спортивный клуб. Түгілгегі тұғын келілі ғыдықтығылай ветеранлар ұғырылалар, келілер бестер үш медалиін тұсталар.
Akhir sepuluhkan sepatum mastadra Kristofor, Kristofor Aptata. Kilimu ipunwa bilu ngerulalar Stanislav Afanasyev, Arkadi Patapap, Belem Nelalar. Күнді күрәшілер, көрен көбейін, олық әдәкке екәлі абайылу ғоттаны пенсия қолырар, көңіл түстіға оны керекеремізге түстіға сәвескі сөйіс бұтын мастыра Иван Никулин. Әлбәқті қағыққа ағын істевікі болықтақ, жә кені көңіл түстіға оны керекеремізге түстіға хақыны хоғыру үйеріне хаджан, оны соғыру үйеріне хаджан әлбәқтіға аттатан атынары қағыққа ағыр кейбет бұхыджар, көрен көбейін, Иван Никулин. Абый атаға. Көйін етісті Сақырыс Білгіні спондың мастыра түрапчы сұлғыта Анатолий Шипшеп, онына Айсен Семенова күтті финалғы тақырыхын қапсығы. Ағыған 5 киліға үйтбе 3-5 сағылабыдыған финалғы тақырыхын қапсығы. Қапсығы аңырылдалары, арасийскі ферасы спортың мастыра, қағылас қапсығайын бұйыл күді үлкетін Ағуан 5 киліға отут ағыс кейттен чемпионы Тимур Николаев үйәбілі, онына арасияғын спортың мастыра Ереволи Самсонов сұнтар. Көйіні дейсті таттабайыға дұттаны Сақы Республиканың спондың мастыра, Республика перезиора, Манча Республиканың перезиора Христофор Христофора. Аңырылалар Станислав Афанасиев декускай Аркадий Патапап татта. Мастер Аркадий Антонов бергілгі ғаннянар, білімденелер бейхан сетті келі ұяғындақтан төрдісет келге. Арастеслав Степанов Сақатча Винокурап. Көйіне дейсті, көйіңіңіңіңіңіңіңі Манчары бағылы іспатығы алатын өрін көміс перезиора, Республика бұйыл күшімпиені, олын нәді үлкетін перезиора Ереволий Самсонов. Онына Ағуан 5 киліға сүйтбе 3 кейінден финалғы таққанны Айсен Семенов Анатолий Сипсеп қайылаған күтті чемпион өттіға атын бұл жағы. Аңырылалары, Тоғуан 5 кілені харықтырығы рәқіні яғын ақтар, келілер 9 болы ағыла бұттыра. Көйтат бұттар бөбіл ақтыра. Араман нештерап амма, Кузьма Шипсеп нам ұңырылалар. Эдуард Максимов сәтке семеніп білімленәлер. Тоғуан 5 кілені харықтырығы рәқіні яғын ақтар, Жакускай корат бұйық күйі білет дәқті үлгетін бұрғанса перезиора Араман Нестерев университет. Амма, онны спотнер өттірі көтін ақыласты ақмастыра Кузьма Сипсеп. Кузьма Сипсеп, манчар бағылы сүйінбе бір испатриятын бұрғанса перезиора. Республикан өттін бәхес бәттіміне ойналарын құттан тұстық абсолютті шемпионы Кузьма Сипсеп көйіні әрісті. Аңырылалар Эдуард Максимов университет, Сәтке Семенов нам. Қағыл мұндықтан Эдуард Максимов тағысты. Бұйыл Сақы Республикадың сүйтбіштірің әдері әдеттерін Алексей Никивына бірейін 11 кейттен чемпионы. Манчары бағылай ұғатты аллақ сүйтбіхіз патриардың 16 алтан чемпионы. Азия қолыра 16 аллақ 6 спортивны ойнырын өрін көміс перезиора Эдуард Максимов. Оны Сақы Республикадың екі түгінші сүйтбік қағыллақ абсолютті чемпионы. Әңсел қапсығайын
Поелка Максим Амосап Тревида Шишит Бебестлгана на Мутюльгаден Абсолютно Чемпиона. А я конуктара Тататара, Владимир Андросап Берегин Чемпиона, Сергей Семенеп. Кайпыт Барон Сабедалихен Салгы Тусто. Белемненелдер Максим. Приготовится Максима Каратаеву, Максиму Талмачеву. Станислав Афанасьев, Джакузская кора, Чуймет, Демехамада, Тансюрин, тренере. Усалдан Тюпсюне, Манчар Бахалай, Билютеры, Уанахсус Патриады, Чемпионы. Кайлетиште, Эстер. Сақа спортын таптачылар, Алкурду Бехимодын спортивный комплекстан, Икке тұхынча сүрбекке лаққа. Иннокентий Андреевич Халдиеп, Сыддык Кореягер Итырлар, Республиканская А категориялар турниртан бұхакар дүрінің ағалатывыт, Алкордук. 9-15 келена хырык түйір бағыстар көйхүсәр кирге Сергей Семенап намтан, онына Эдуард Максимап. Тақсан кейсі әжеллар, Хақсан намну 1-0. Апсығы төміктенірі 2 минуйда 30 секунда қалла. Әйгінің күттатты бүйгі болуғым, Серафим Терентьев. Апсығы бұтын көрөбет. Сергей Семенеп кетинче сүрбекке лах. Сақа Республикатын ар дарканнатын сүкбите Антон Эдуард Максимов. Капсагайга дагыны тустууга дагыны хүддах таксылактык тустаждар. Анан тууга индикете ситилери багыр кайын. Бугандан кисе таксыктыра. А группа Бегостера Окурдук финалга таксарыхин капсыга Максим Каратаев кебейттен онна Максим Талмачев Джокускайттан. Окурдук аныскы неделега аксынже 16-17 күндөргө аллара бастакы Аллара бастаққа мәңіліс ұлығын кейлігер. Федерация құлығы ұтылықта қонды ұлығын бастың қаманда үйлік кәлігі сүйіптірі. Қапсың ұлттүрмектен әрі мүніте сүйіртіпі үгінді қалла. Эдуард Максимов бірін алықтанының қалдыран ер, онында жәте көрігі көрдік тұстуыны көрдір, сүтір қатадыр. Тәрке әмін әббәдін байуы яғына дейқеді. 9-15 келігі кейсәтші, ұнтан бұ көріққа кәлін кені ағырық түйір, 9-15 келіні ағырық түйір бағастырға кейсәтжер. Такен федерация кубогар балырын намылуғығар олус надалақ көйіні Александр Қалыевы көйен финалға намылуғығар Кузима Сипсап көйіні ғаларығар сүтті надалақ ашқоны бербіді. Төрді үгінді қалла әйді күлелір әргей көмішкенер. Эдуард бүтәк күнделігі күшкелілен әрер, ато қайтырын әрке білден тұран балылары, әбедір құрын көйәрі. Дәқімсінің ұрмағы тұралылар, Антон. Әрге әмін әп білігін көйіне әдейін салқы баронса мәдәлігін кесейлерін қалғыр. Пока ғуақтыр Әрке әмін әбі көйетін әнағар дәлебет. Дәлеген финалға тақсырыхен қапсығы. Максим Каратаев кәбәйі, Максим Талмачев Джокускай қорат. Бәрі болатыр бігі әме ақсынды 16-17 күндерігі федерация құлбағар көріп бүт.
Табака 15 килена харык түйбө гостурга баалар. Максим Картаев 15 килена харык түйбө гостурга кесип бита. Мен бала эме болгон тобу Максим Толмочов көңүл тустууга Красноярский крайга тиген. Дмитрий Георгиевич Мендешевили академияга тустууга атына хаджар бада жушатри. Валерий Петрович кереме сапарынан 3 километрде госкола ийтиллечите. Онда жа билген жок ускай корат. Командатын жестактык көмүс күйөдөр. Аттан бу 95 килени агырып түйбөгөстөргө финалга таксан алырор. Даниил Иванов, Манчара Ньютон Ардаркана. Бу Максим Каратаев, онда Максим Толмочов кайылан кытта чемпион үрдүк атын бул жайыктара. Кассиндер кидде каттан номно отуп сөкүндө түргөн батыга августта Максим Толмочов көбүр оттотун баалан турар. Ондотон бастыгы баалын хорунара алак бул келле. Аксан 1-0 Максим Толмочов. Эки көңгө дагыста. Максим Толмочов отто хүрдөк таксылактык тустан манна дойдутугар. Дмитрий Петрович Коркин нороттар кедлана турнирге баронса медар кайнат болбута. Анаттан көңүл тусту күстө жарыктарына хаадан Максим Толмочов. Максим Каратаев атаме эдер кескиллах үйүнөн сайдан эр капсага жыпып алар көрөкпөт капсага ден такал баскарата ким барар каяб каршы күндөга кетин таяннаран ду окторон ду кыян кабиенсеп анан беги сагабыт капсагая үрдөк сайынна федерация үлөтө үрдөгүн таксылактык бара турара кие карагар барагалар деген белете канада тоорна кас бидди турнирге таттакча аксана данихер албанихер бара тустах аксан 1-0 Максим Толмочов тоотугар капсы үтүмүктөнөрө мүнүтө 5 секунда калды. Ото бу кемге билген мирней коротугар аммастак крайга Аркадий Никифоров биригер гран-при Алроса ден коротеги боло турар. Анан мен финалисттер бая билди биттере. Багытта коёр хитминен көрө билет жаргыт болу. Анан анда мен күчтөк кисилер боло турганлар. Антон Биека манна Саха Херин Килбер кинигер жолдо жокусуга. Кенте Андрей Ишков деп кетинчи эккалла. А категориялар турнири. 1 минута калды. Аксан токтогор жок. Максим Толмочов да бастыгы баалынылган барат. Олох. Олох токтук. Кабир оттотун баалата дени теканада. Мына финалдеки кырдыны оңорон барын жар. Кыртыр-кыртыр Максим Бенгелер. Ятта мына Максим Каратаев түгөмөтө булан кийтин камсатан сенада кийти таянна дир дебилин бе катылаганы көрөкпөт окурду ота дакы көрдө бүтөр Максим Толмочов таянмыт болгон шапкенттен челлендж бырактылар көрөбөт катылаганы Максим Каратаев бите дакы көрдөрдө уна кийтин таянна деп таалыктаганы таянмада Максим Толмочов анан билген капсы алты барыга Максим Каратаев дакы көрдөрдө кийтин таяннадым деген абда өшө бийде көрөбүт катылаганы ох манда таянны ох капсы билен халкы алганыга
Максим Толмачев көбір аттатуар турар, Максим Паратай әбәме кетәген турар. Таманлық челлендж бірағыда күрақты ене арыптадыр. Максим Толмачевқа өссі бір балы берділер, онан ақсан 2-0, 30 секунды қалыла. Тәте кубегі. Сыйға бірақ бұл болақына ұтырлаға шығар бір балы берілдер. Онан да Максим Каратаев сүйіктеріне балы өндегі барды. Онан да бітәк сүкінделерге ұған әрер. Оған сүкінді қалылы. Дәрі Манчарын юларын ар дарқаның финалы қатыланар болы. Данил Уйбанов қаңалас Максим Толмачев Джокускай. Онан 9-15 келіні ахырып күйбі ғастырға бейге 2 түгінші хүйтбі бір сылдылақ Манчары аңюларын Спартаке адатын артырқаның финалын көрәді. Қатылағына болар. Ота Максим Тұрдайып көбәйі бұғы бұл бөлі қатуған барынсы мәдәлігін кесейлері көрдірі оға. Вала сакалист бүгін спортын мастера Захар Дешковыскай, Джокускай, Алексей Жирков, Виталий Жирков білімнен әлді. Дәрі, бізге ақы бергі ғамы білген 5 сәтті келелі әқтір кесейлерін көрдірі өкпіт. Ал көрдіқ бұ бәліқ бұғыстырғыр Владимир Васильев, Александр Жоқковтен өлікен спортың мастырын күйі құрақты әйттен тұратты. Білген күхіл мұндықтан Аматтан Аял Струшков, оны күйік мұндықтан Веха Білуттен Алғыс Лебеткен тақсанлар бұ бәліқ Құрақты әйттен тұрава дейін кейсейлерін көрөбет. Бұрдегі бұл өққы Алексей Канаев әймек өнттен сыңынан оларар. Абыл өққы финалға тақсыр ем бәлімден әлдер. Үйәә жаңғыттан Николай Струшков, онына ұсалдынтан Иван Степанов. Сәбірген бе. Аял Струшков қылбар күйдің көрдіпет. Амма бұғаға Аял Струшков кейтін атақтан ұқтырын қалқы бұбіл ұққа кесетен салғы. Дәбі жүйті құрда жүйттік. Бұт қансан өтін тияғат бұлдырерден рас күйін етісті. Дәрі білген бейін сәтті кейліға финалға тақсарайын қапсығы. Жаңыттан Николай Струшков күйі мұндықтан, күйік мұндықтан, ұсалдантан Иван Степанов. Иван Степанов күріқті хейлері көтіп бәкке үрдәқ тақсылақты кейсі әдер. Ол күрдік кені әдердерге үрбі үс састарғырды республика чемпионы бейін сәтті кейліға. Иван Степанов өттен білген Анатолий Есіпсеп салалтатынан тақсылақтық әттілді әджер. Онында де қас күріқті хиттен күріқті яйы үрдеған әбен әттені тәққін адамды бұ. Николай Струшков жаңы бұғы әме финал биткім өтік кетер тақсан кейсі әджер. Онында де мастер боларға балылықтар болаттар білген бұл үйіні әтеңдер финалға. Кенелері Горнайттан Михаил Степанов кетәген олар. Ақсан 1-0, Иван Степановтан қапсығы бастығы өкінделерігер
كوكتون كودران باستقبال هرنا سيواس سيبان التوكيون تستوغا همية تستر جيستو شاي تستوغ تنتي قنادا بيتر بيتروش يمسانا بريغار باران بيان ستكيلا همية كير سيبتا كنا جبلين بوكالان انا قابس غيدان تستوغا كي سهد هذا داشو دي بيروتور توختان هوخ احسان لريبات تمنى نيكالاي يسترشكوب تورا كردن بيتن قمسان يلرن اونغرتان كيدانر كيغا بلين بير نالاق ساننن كيني قبسيني صبري تران يال تويا جانغلار اونن اوس алдан خماندتا فيدراتسيا كوباغر همي باللار اونن بوالاتار تن بيان ستكي لغا اول كرخت هيغا اميه كورسيوخترين سيشت Нүйт аттөрдөн сөгүндө калла, Тайван Степана билген дагыны токтоо бакка, кейтин кан худда чөдө бир болтта да, онна такка китте. Оо, жа онна Европа хан таарын, эрэллахтык финалга да гаста. Усалдан бага. Иван Степанов кагадды болоктон, онна финалга таксан кене. Горна бага Михаил Степанов гатта, эне кенте Андреевич калды, бикке тынчы бекке Аллах корохта идея кыл көмүш медали бут жагыктыра. Онна жа маста боларга өссө бир эреллек баалынып бутунан бехи ики истиңе гатты битин тетте бит. Ата бер каян бага Николай Стручко б бөлөк күтүһөн. Халкы боронсо медали хен кенелер төрдө болон калыктыра. Эттон 5 килеле килдилер Александр Васильев усалдан онна кёк мунуктан Александр Сарамятников томпо бёгө. Александр Сарамятников томпо бёгө хаттан капсайдан тустубута хим балайд да болла онна дәхкени بيهن ستك إلى تنسقل عبتا بيبولغنا نمو ستون بيس كيلا غدقسن تردو سرگي جيكي سادر تهتون بيس كيلا غيني كرخت اسبتا هم بدن ناتا دي قنادا قاستو كرخت ايتن كي سادر تاكيني بيگة درائب دوايا يوري سرمياتيكا بلغن الماستا من لگت ايين كي سادر يوري سرمياتيكا بطن اوك ده Александр Сарамятников داس ادى دقتاتا اوغنان بان كهو مونوكتن كيسيفيت Александр Васильев بدا شوغي اوتار خمسانو نوران جويني هتستا كدا شوي براغيني كردر دا بلين قطلاحاني كردر يخبوت اوتا جيجنا نتاقتاحنا هدى راستا كربوت اتاقن كويان هدى شوي دا تاقا كيدا وانا جاتي فاساق كونغران استغنا هدى شوي دا براتنا بريوم غر دوهن نران Александр Васильев ус алдан бага кылбар кыйын этисте. Дере көһөл мондуктан Илларион Слепсов менге каңалас транспортта техникум онна Мадон спортивный комплекстан Андрей Сафронов, Андрей Сафронов Жокускай корат агастын нерин быйылгы кыйлага 15 килодлы جنان واتر كيسيلرين أغلاطلار دارا أندري سفرونا فيدا جدا دقا جيران راسكي نهديان سالكي برون سمداليهن قبلوري أغرار атлаханы көрөбүт жүддө жүддө атакка кидде сигер көһөнүн бу
Атагаттан котогодолар мүйәттән күдәрдән рас кыйын хетисте. Андрей Сапронов модон спорт комплекс итендә чыды. Бетөрне кентеш бурса салыктарны төлләр. Дәрә билген Түркген спортивный клубтан Александр Винокуров, Ванна Тампаттан Даркан Иванов тасаннар. Күрәхтә хеттән торава дигән кисиләрен карабыт. Көхөл мондуктан Александр Винокуров, Көх мондуктан Даркан Иванов тампа. Дәрәттән Көхөл мондуктан Тостар бағы көрін көбейін Александр бені құрап Түркен спортивный клуб етілі әчеті Құрдық бейге Атырбұт бағы спет Прокопий Петров салаттатынан әпчелілер Түркен спортивный клуб Денге әттін Прокопий Петров бәті клуб түріттен Олаттары Неделіға үсті әртшейер Бәтін білейлерінен үлістен Онан жа Көрібет Тонымны Прокопий Петров клубы бар. Мастаддары бол бакка хаңа хагала чакып сага життары мерчеллерлер. Онан же би Прокопий Петров хагала хыны гарсити хилері бағара бұд. Хайгалла жила хапсағай сайдарын туғығар күсті ақуленді ұйтағыздар дені тек қанады. Мені құрап Александрытты бәді түріті өмекен ұлуға. Үнді ұрыйынан атыр бұд бейге. Сақабыт түсірін бір кен тұттар ұлығыттан өмек айтты. Жәр ұттан дарқан ұйбаны өп, томпоттан кәлін кейсәді. Дәрі, Александр бүні құрап адаққа кейдер. Оғынан бұран дарқан ұйбаны өп, сөпкі көмішкенен. Кейтін, қамсан үтін теғарділі түрердер бәді. Оны білейін де төбетін бұл жаңын жар. Ақсан 1-0, Александр Винокуров туатығар. Қапсы үтіміктен әрі 2 минута 15 секунды қайлы. Бұбәл оқпақ ұстыра сәтті 15 кейлі. Қарабет. Табақтама дейір. Дарқан. Отыр көпсетелілер. Кейсі әдіндер үттін. Нек қапсағы бір тақы болатшы. Жүрді-жүрді адаққа көрдірер. Кейсі қамсатта онында жа. Қонна-қонттан оққан. Қамсатының тегі қырдылы тірерді бәт. Бейін көрбетінен Дарқан Иванов тән кейсі болу тұрар дей қанады. Минутет төрт дөм сөкінді қалды. Ере, Дарқан Иванов тұстуыны көрдір. Сұтыл қата ғатыр ұттын балынан фабриктарын әркей бұғытынан кені сөйттерілі балыған да ғаджар онан жа. Бәтін тұстуды көрдіңір қонның ұнттығылан түрді әсөйді оққыра бет, оғынан баран теғар тірерді бәт. Қамсан ұтын. Ұтты жа Александр бені құрап, бастығы балынылан баран. Әрәлі әқтік көбер ұрттатуғар тұрынан көбесті. Әймекен үрелі Александр бені құрап, бірін алықсаннан көйен ер. Тадарқан үрді жүрді қоннаған тұнылан үрдер мантан түкі. Атақтығын дөсіп, перевод тұңырғын сөп, оның кенеқі тұқ бағарар, Қосқолия барда бар көйергер, бәді тұқ құрдан қамсаның әрінады. Ол ғынан бұраттан Александр бені құрап барытын кейтін қамсан үтін өті көрін. Үрді әжөй көмішкен еге әджар. 15 секунда қалды. Ақсан 1-0. Түрген спортивный клуб етілі әчеті Александр бені құрап. 1-0 ақсанның қапсығыны көйен. Салқы баронсы медалігін кейсілері. Көрдір ұйға бейіғі. Дарқан Иванов күріқті еттен туыран көрттілер көкелер еркейді. Дәрі өлен ұлығыттан Петр Сапронов
Сахайры спортын мастыры Онна Савелик Куприянов Томпы тақсанлар Бұ білаққа салқы кеселерін Көрі оқ бөт Бетір Сафронов Сахайры спортын мастыры Бәді жұрапчыдағы ғослар Сөйінің институтқа Верінің әжден 6-15 келеғі Үдді ұрғылақтық тұстан Ая Романович Павлов Халалтарынан әтчелден Сахайры спортын мастыры Атын ұлан Үддәл бақырақтайлары көйттілам, білген бұл сәтті 15 келі атақсан кейсәдер. Құты тампы бұға Савелик Куприянов. Әме түрді сәргерге бұл білі құбағыстыр өр кейсәдер. Оқ, дәрі Петр Сапронов. Үддәл қақтимнеді қағылады. Атақты көрдірер. Оны тағынатты Петр Сапронов. Андүрді Европа күттілағы. Из жылыға бірейден сатурудиктар орталырғар Европа атақсан, Андрик дұдақсан үдді ғырғылақтық тұстап. Ақатын Сиринадын жәсті әқті көміс кәбеті дейқтанады. Қонның антын үлісті болыла. Бері Петр Сапроновқа бастығы бағылы берділер. Токене бастығы мүнетаға көқті өқтік. Қамсаныңлары көрдірін бастығы бағылын әрілі әқтік сұрынна. Савелий Куприянов ұттамынна спорт мастарыттан толлон тұрбаққа бәйдің қамсаныңларын сұты түйәйіндерін көрдіртен нады. Қапсығы түміктенірі 2 минуте 35 секунда қалды. Бүйтір Хапуронов ұтты бастығы бағылынылан баран. Әрілі әқтік көбір ұртты ұртты. Оғынан баран Савелий Куприянов. Савелий Куприянов тұстуыны көрдіңір. Бүрді жөйтіп тоңылауын туыраннен атаққа кейін көрді. Оғынан баран тұп деяға дұлы тіреді өте. Оғынан бүйтір Хапуронов атақтан көрір. Тоқта оқ. Дәрі кеселейтін қолба кейтін атағыттан ұлы, онына рас көйіне дейін салқы бұл бөліққі бұрынсы мәдәлігін кеселерін салқыға Сахайрин спортын мастыры Петр Сафронов өлін. Дәті бұл әйкран өтігі құрығы өт. Ветеранлар кейсі әжеллер сәтті 10 келі ғадылы Николай Иванов татыттан Сахайрин спортын мастыры. Оқ, Николай Иванов атаққа кейін көрір, тоқтағыны оқ. Дәрі қапсығы түміктенірі мүніте 10 секунды қалды. Николай Иванов бейін алақсанынан көйін әр. Бұл ұтты финалға тақсары қапсығы болы тұрар. Бүгінде кес паралар тақсанынары ме. Әтті 10 келі әрді ұтты болы ветеранлықты финалға тақсары кесе еқтірі. Анам білім нері. Николай Иванов ұттым бейі қылбар табиілі ағынан. Қылбар табиілі қапсыға жетінен біле біт, дегені үддің арас албастары көрдірін ұтыралға ашыларын ұбақ арғы түйірті әтші дейік қанады. Атаққа кейден ең оқ, деді үддің түргеніне атаққа кейдей болды. Оғынан баран көк мұндықтан тұстар мескіп үддің үддің арды кейдің үлейтін. Николай Иванов бұтта атаққа кейден баң тақсаны үдді жөтті мен түйірі әтші кейден дейтеттен қалқтығы тарыдан. Ветеранларға тақсан баран сұл бастың қапсаға жетін атын сүгі әді бұты. Үтті көрінші оң ағыз ұрлаққа сақаба спорт.
Александр Петисын, Анна Николаевна финалдар сеттон киле көрөк. Алексей Кабрилев, Виктор Нестроев. Жараттан бомео баштабылар ветераннар тагыстылар. Кыгыл муннуктан Александр Устинов татта, Кёк муннуктан Виталий Иванов мәхәнгәсулуга. Бәтәтү яһа жаңгыттан төрөттә хоггынан баран билген. Кине мәхәнгәсулугын җәһән кемискү. Хамсаныклар, болар эллер. Мастер Александр Пустинов. Адастатида Арсиева нахайды спорту мастера Виталий Иванов. Братты дамыхындар Элиспиуна тусту. Тоньеттарыттан юйнен хайтан тахыл жоғыз Виталий Иванов. Кёхондук. Александр Устинов, он Виталий Иванов, он келіні ағырыктүр ветераннарға финалғы тақсарын қапсы, томанна, намтан. Александр Румин финалга таксан алырыр, утрала ачыларын кетайын алырыр. Виталий Иванов бәді. Қапсағайдыр ғылларғыр ағуғын келеға кейсәтші, ағуғын тоғын келенен талағыдан кейсәтші, жауынна білген бұл. О бастабылла ветераннарға таксан, тоғын келені ғырық түрбе ғыстарға кейсәтжір. Онда деп билген ол жүргүн. Гөддөрөн 2-0 алсаңдан капсыны багаланыр. Оо, гран баран Виталий Иванов фидда шуй камсыныны көрдөрөн. Көп бар кыйын эдисте. Онна финалга тагыста. 10 килене ахрып түр. Баштабылла ветераннарга. Мүһә жаңгыттан төрүттә. Мәхәнгә сугуны чәстәхтә көскөйдер. Виталий Иванов деп оферы ваттан баран. Кейтен апуаққа түбәхіндерін ұрас көйін етен финалға тақсан күхіл көміс мәдәлі бұл жағыға. Ақым етті сағамет бәқ 4-5 көгіштен аптуан 5 келі яғын. Табылген. Иккілі көйіла бетті құтырула ғолыстыр кейттілен. Бұл көбіргі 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 бейі қамынна. Әрәл сипсе бұл салттан онна Илья Шишиген қамылыс ұлғытты тақсаннар. Кейсі әжелілер, бұл емінна әртар. Челес прағыты болна, қапсығыны. Кем пайдаған ғыр бұтын қатылаған көріптірі. Әрәл сипсе бұттат. Иван Петрович сипсе бұттен бейге. Бастың тренер бүттіріпті ола, оныттың национальный моногборияның түсінде тақсылақтық, ұтымнақтық. Ұйбан Білілікске спортивный клубығыр, Батыр спортивный клуб кәртшілілер. Илья Шишиген, Илья Шишиген әді 6-15 келі әкесері қолығына білген. Сәтті 15 келілері тақсан. Барабалы ғыддар. Бұл көнне А бөлік бағыстыры тақсықтыры, ол құрдың бір қаянскайттан Семен Сүліпсов, оны бүйе бөліктен Сақайры спортың мастыры Иван Сергеев финалға тақсарын кесектіры. Тамында ұбастығырлағы жүйелер бұл қатылағаны көрілілер.
Антон бу 15 килога 2 полуфиналга кисектере каңалас улуттан Сахарин спорттук мастера Владислав Ефимов онна орной улуттан Ардидас Никитера. Да, да, жугай. Полуфиналлар көрөк бе, тотту бу бөлүк битехик. Битехик бары кисер Эрел Сипсеп Илья Шишигин. Илья Шишигин премия модон спортивный комплекс компьютерин кентеш бурстап салат татына нәрчелер. Антон Эрел Сипсеп Батур спортивный клубка Уйбан Белюрюскай халал татына нәрчелер. Онны де қатлағыны көрен бараннар Эрел Сипсеп кәкейіні беділер. Онын Эрел Эрел Ақтек бөбелеққа бронсы медалиен салқы кесеға. Дәбілі финалға тақсарыхен қытанақ кесе болуға Семен Слепсов. Мехаджаны Иван Сергеев мехаблу. Эрі Семен Слепсов дәдір көскелі ақып сағат жат. Антон Уйба Хіргеев номно. Сақайны спорттың мастыры үттік адыңылан бұра хаттар, онында дәкені түкі еті етінен болар. Қанғылас қапсағай ғарлан бірі 2-19 сұрла қатты 15 келі ғадыла ардар қана. Онында дәкені бұйылғы сезонға өлік сөйні кейпірі бірі егер үтірділар әдірдірге республика 7-15 келі ға бейін бір бұғыстан чемпионы. Васи Глеб, қайда, үрді жүрді тәмен көрді. Семен Слепсов. Оның бағы кейбі. Оға қарғы түйер аста дейінде қанады. Үрді жүрді пас ешкалады. Тәмені қапсаға жет. Хәтті 15 кейліға. А категориялы ақтырнығы келен. Болсын ағы тақсылға тағы білдер. Оның да бейге. Семен Слепсову кетен коробит, бахер гей бутон. Эдде халты 15 киля кисер випорла, кене бұйылғы сезонға. Сетті 15 киляға үрде ақ сорғылақты қапсаға дейдер дейдер қанады. Ере, білінгі тұруғынан ақсан 1-0. Жаңы бұға Сергей Слепсов, Семен Слепсов бұрыстығының қапсығыны бағылан ер, қапсығы түміктенің 2 минуте 30 секунды қалды. Жара халқы Уйба Хіргеев, тұғы-тұқ күйдан қайда қамсанарын бейі кәтен көріп өт. Ақсан білінге тұрғынан 1-0, Семен Слепсов үйе жаңы бұғы қапсығыны бағылан ер. Оғынан бір ұтта Уйба Хіргеев бүтәк өкінділер келі кейдігер құтталу өз кетер. Сені үрді жүгі қамсанығыларда қонуған тауқын барам білеген. Икі сатағар көңіл көрі, тоқтағыны қоқ. Үйді жүрді ұңыратшы дебіреуімі қамтарым бұрын кейтін. Үйді жүрді үйенің бұған үйенің күдәрдәр күйілір еді әтші. Олғынан бұрын Семен Слепсов. Бетіні барытын күштіңдір. Ол, білемені көрі әрі атаққы келдеттірей болла. Уйба Хіргеев онына үйді жүрді паса қалан. Әтті 15 келі ғады финалға тағыста. Етістің ғады болуқтын. Сақайырын чамизата дейін әттан қапсағай құруғарымны дейін аттығылар. Қапсағай дейттар таптан Сақайырын чамизата дейін аттығылар әттан көне атақтағыны көріп өт. Кейтар оғына біремені көрір өгір қапты кейден. Үйтті жүйтті пасаққылар рас көйін етісті. Қағылғындықтан кембедікті тұрсту мастыры бұл Ажислав Ефимов. Дәрі республика әтті 15 келі ғадлы чемпионы қаңылас ұлғыттан Владислав Ефимов. Онына Арбидас Никифоров финалға тақсарайын кейсе ақсара. Арбидас Никифоров ұттыныме
برونز مدالي ون كمش مدالي مجهاتشلر برطة برياهن نرقال باللنر اللر ونمجا كرخ تهيبت ساماي ستو كيشيلر اني بتغير كيوتالر وطبلين تغوم بيس كيلغة مجوش كوليو بغطة كم برونز مدالي هن كيسرين باسيلي بنكوراب نامتان ديمتري بيتروب بلوتن بارسا جالر خبسو دمكتن رتور دم بيسو كندغالا بين نالخ سانان باسيلي بنكوراب رلاختي خبسوين بحلان هردي قنادة تا ديمتري بيتروب توستو نكر دور كيهتين اكردر اوغنان براتو باسيلي بنكوراب تين لخم ماستر خبسوين البختون يتركي لاختر غطو لاختر انان دي بيد بالن لنبان كنه هدى شو قدك كمش كنات جه تختان قلبك تتورتن كيهتن وغن وبد بالن قطان اختك كمش كات جه بيس سكون دغالة بيد بالن مسيلي بنا قرب بقف سهنة هره لاختك كيدا وانا تقوم بيس كيلغالة برون سمد عليهن أبوي بغاها ميشيل شكولي وقت تخصان كيسيغا جرى بلغن بيهيغا وباس تبالا بيترانر تخصيغترا اوكردوك اكي خانلاس قطوجدرا التوان كيلاغا ورده هرقلاختك دوستاه جارو باستابلا ودرانر بطاستلار اوكودو يوري كوزمينكال منوكتان وانا مانچارانيولارن республика чемпионатын كيلاغا بيهيغي وباستابلاخ لوباي بط الجاتم ابيب ساقاي رسپوردن ماسترا финал катаксар хин катанак кисилер футбол олоттар ветераннарга таксан баран ара бара кисер жандар ден тек канада бир курокта эге юрий кузьмин аксели капсага игер жатым афеев кен турарда оганан баран отжаден отжа хурда хуттак богош кене манчарын югарын 2 тогуллак кыйлага республика 2 тогуллак кыйлага онна хаңлас капсагын гран при турнирин بس تقول لك إلغا، أنو تهنان دكيني إكس إحس ميستي بولبودن كي آغات سبتتي خانادا بيرنا لخصان نتون بلنگي ترغنان يوري كوزمين قبسلين بحلاني هر يوري كوزمين تهدر بدران جينا تي خانادا كيني جاتما بيهتن بيس بلس بولوغتا خاري كالين ساقلابتا بدران لرگا كي سيلرين كيني آتان بيهيجي أكسيلي قبسلين غير كي تتن إستا حقلابت Анан жаттан федерация кубагар эми прикидашта киси боло турат да дедак бир нас испаппыт. Алганан бой жатып эп кетип төбөтө да жүтүп бит жата. Ок дара атаңлы ярым мута Юри Кузьмин атагаттан. Лашта алганан бой жатып эп да жүтүп да тактан релактик көйөн 6-10 килога финалга тагаста. Минуте 30 секунддан рас көйүнө деген جاتم في فنان قطخسان كهوك كمش مدالي بجهوة لكن نكتا كهوك كمش مدالي هن كيسر هن براب الله هن كيسي قطخسان لن مغيو مغارب أوليوغ ما هون سيرجي قصطايب ما خلاص لكن نكي هلرغا بلتانا دبيت ميخايل مقارب التون كيلا قطخسان هداخ جوغا دي كيسي هجر واسطة الله بتران نرغا كيني بتران نرغا تخسارة هجان منا بيرسل براتن اقوم هنا بديستر يركلان التون بيس بغستان التون كيكي لغا فينال قطخسان صوتان تراد داه ده بتران نار قطخسارا اكيه قابض بغستخسان التون كيكي لغا هردا كيستا هستاف قطخان ماستر بولار غا بستق بالان جهن ناقتو كورمودا امون دي مقايل مقارب منچاري اونيوларын республика президенти болган шүрдах кластах капсага жыкка мен де канада тобу сергей кастаев мәгълүмс болгоя жамия эдер бедерен сергей кастаев оттан бүгүн федерация кубага
مهما سالت تستخدم كمسكابتا ونجم يشيل تشوفه كيسوده ومندى كيخصتا بيلدانا مهما سوده مشكله دردين بيبل اوه داشت تتوقع نمرا ونمشي مكار بارتشو سودان داشت دوك تركنان راسكي نهديان ليات ما في بغتا اوطون كيلغا كل كمسكابتا وجهه ترى درى ميخايل مكارب ونا جادم في أقرب راكي ساتشلر. أنا أنتكم كبير بالدبات. بدأ شدك تبتة. أبونا مبران. مخيل مكارب كي تتبرن كده هم طران تجينا لبعنا كبر كي تستة. جرى أقوم كي دغة ببلق بغشترة غشترة أو كردوك. كهل من نقطان نيكالاي بابلاب برقيانسكي كهل من كيوخ من نقطان جولوس اندري قانلاس اغون كيلغة ببلاخ كرخ تهيتن توراواته كيسيلغة اغون كيلغة اغون كيلغة نيكولاي بافلو بيجي بيهاجان تنكته بيت كبيرك تخسرن أندريه بجلوستان تخسرن خانلاس لو تنكته انتورار نيكولاي بافلو بيدنيسكاي نوكا بوكنا كيسة تخسر ترمي خانلاس لو تام ماكسيم زابروفسكاي ونا أيال لويبانوف سنتارتا نقطة تورا باتين جرى نيكولاي بافلو كلا جلوس أندريه بني تورار كيسي بتسالنا هون كده لا خطط تبلا بجرانا أو كده تبي هجان بقى نيكولاي باولاب مي قفصة كيسي بتا خطط تبلا بجرانا رجع هون كده كيسي بتا نم نورات تا أو كده تكني فيدراتسيا كوبعار هون كده كيسي عرب بوكلن قفصة الله جد بلغ تاون نجاح دا شو قدك وطرقم صنعي نوران جلوستان اندريو باتن سوهات غرطو بهن نران راس قيني تستا وانا حلقي برنسا مداليهن كيسيگا كنلر انا اسكت جيگا اوهو بولن خالق ترا كربت جلوستان اندريو قمصان اتغر سبت بهن نران راس قيني نيكولاي باولاب ستستا تجمع ترمية فدراتسي كوبغر بالرمو دوستر جهن كمشكاري كلنا قبصي هيلر آه جردين بلوغ تاتر جهة بغلو بد جرى بلغين كبير كتخصي اخترا كهل من نقطان ناخن الاس بغوها ماكسيم زابروفسكاي وانا كيوخ من نقطان سقارين سپوردوم ماسترا ريسپوبليكا چمپيونا پرزيرا آيالو بانوب اس جيلا сотрудник таран Европа чемпионатын кыйлага аял уйбонуп таксан нутрла хачыты катаган турар мәхан алас бага максим заборовскай кабирге кирерин катаһабет таманнык балаган нага утрла хачытан 1 мөнтө катаһаллар онна 1 мөнтө хигер утрла хачыта катбадагана көбөр хер киран турар багас баха кыйне сурунуга أيام بنوف تحسن كتاهن تورار بري مقال بمتا ماكسيم دابروسكا بريين تقوط تشوه كندن كتب دغن الراس كيمي أو كنان بران تكتاها برباطلا وراس كيمي سنتارتان أيام بنوف سورنا ونا باولف نيكالاي كتا برونسا مدالي هنكي سرگا برابلار هنكي سيغا عدغس كدبگا لرا بلغن آبلوق فنال قطقسري هنكي تانق كيسي مارك براشكاب ناملوها وانا بيوتر براشكاب ناغلسوها مانا تركيا سبارتيمنا كلوبتان قانغلس قاقايا ساقهرين سپوردوم ماسترا ساقهرين آتر بقب ساجدا بروكوبي بيتروب فنال قطقسان درار تو مارك براشكاب ادده وصال دانلوهتان كيسيري بولاغنا بلين ناملوهن چهين كمسكيو هجار ابتر تماننا سكرتاريات سيهوري بولان شاب أوغنام بران سكرتيرية سياسة رويبات كني من نغار نروتر إكادر لناغ تورنير نيميتر بيتروفيش كوركين تورنيرن كيلاغا نروتر إكادر لناغ كلاس تاق سپورت ماسترا كوزي ماسيف سبالرار ونان
Михаил Дедюкин кеннеттен 2 бозотта местеніп бұта. Онатты бұл сезонға дағаны бөкке барашқап. Үрді құрғылақтық тұста ғыджар. Онында де кені біліңгі тұрғынан мәқ аңылас сөмірдімі қамандатын ағуын келіғадылы. Бастықы нөмірін итіғат елақтік дағасты ғыджарден тиханады аттон. Ағуын келіға бастығыла ветеранларға мәңеға мәқ аңыласқа үрді бөктір. Табилинги турууна Максим Забровский, онна Петр Барашкап келем бу кисе жадылар. Бир минута кала уста, капсыгыны бир науган Марк Барашкап кэн хэр. Таманна билим Петр Барашкап бэтэлэ лэтэгэнэ. Оу, дэхдэ чойдэ атакты кири болла, онна, оу! Марк Барашка футара камсанына оран. Даже кейин хитисте онна финалга таксан. Прокопий Петрова катта кисера. Антон Петр Барашка. Николай Павлов аялы бонок кейлахтырын катта бронза медалин кисера. Дәрә биле катылаганы көрөк бит. Петр Барашка батакка кийди те хүрдә чуга ете. Ол гынан баран. Марк Барашка хүрдә чуга дөк. Утара камсанына оран. Раски летисте. Да бо. Бу манан неге капсага бөтөрдө интерене. Атактадан да туран кихи. Кыйны коттарын сапты. Дере билген бу тогон килеге баста болла ветераннар кисада басылар окурдук. Сонтартан төрөттөн Хамадун спорт комплекстан Сахарин спорттун мастеры Аркадий Антонов уанна Кёх мунуктан бүлүттөн Сахарин спорттун мастеры Клим Грегор Ибонов. Деп Клим Ибонов кас бирди кисите. Кинене сытыты кахачы уанна да көйдөгөнө хүддө чүгөдөк көйтүн белетэтчи. Ова, онна сатардынан раска нетисте, онна тогон килеге баставла ветераннарга салкы кисилерин көрөк бөт. Дан. Кине фирменне двое шкатын көрбөтү бүт ден болна. Огынан баратты би көрөк бөт кенерене бет, дебилген. Кисе таксаллар
Kohol Munuktan Sakharin Sport Master Respublika Championa Manchara Prizora Kristofor Kristoforov Tatta Wanna Jokuskaytan Respublika 3 tugulla Championa Manchara Sportta Kiyadatın Kiyilaga Jokuskay Korat Sümerdemi Komandatın Kiyilaga Sürün trener Stanislav Afanasyev kisiyak tahtırdı. O gülen bir Stanislav Afanasyev Barahının hırlığına Kristofor Kristoforov Bıha Kıyın hırlığına Аркадий подавал татарстан борги гаханна на нугаскет гига клим мубанутун киша дере бияга билген манна бехин сетте киле бу блоктора таксан кисектара окурдук кыхыл мунуктан эмекенттен Jakuskada Pramishlinnoy College studiyona Aleksey Kanaya, Andrey Zakharov yetillechide. Wanna Gornoy Luhon Komissiya hujjar hatta juha janatdan kisar bata juha janatda turitta Sakhayin Sportun master Rostislav Stepanov. Rostislav Stepanov to vyzov Yuzhnoy Yakutii. Wanna Roman Ivanovich Sabandin Respublika ta turnirdan kiylaqtara. Onun kendi hakkında sporda master 100 brüyan toluram mahdur bıgas. Ondan cebo Alexey Kanayev. Ümükan dön törüttek. Jakuskay dağı paramışlinnek kolleç studiyena. Kendi studiyenler ortalar yürütüller Respublika Çempionatın. Kıyılağa boğla hıcıbıda Andrey Zakharov. Diyan tabihige bir degitter sporsmenmet Sakhayin sporda master'a. Бүлүү бөгөө Алексейдин уулаттары промышленный коллежке эрчиктелир. Онда жаба уулаттары билген сетилактык кисе жаллар анан отта биендиреге хагалахны гарсы тийини багарабыт. Манны курдук кылбар кисилак уулаттары итен тахара турдун же. Аттан Алексей Канаев Алексей Ники бир бирегер турдулар. Республика дәптәрке чемпионатыгар Олимпий Васильевка хабариттан 400 местен алан торганнан да билген бу бенсетте килеге б бөлөккө. Кисәдер о Ростислав Степана фидда дикке такка килен. Раскыны хетиген салкы баронсе хен. Үш күштә бугыс калар алонна киннәр кәккәләргә кидә Ростислав Степана. Фидда дикке такка кидә. Монда да токтавакка кетен халкы Охторон Раскай нетисте. Та Алексей Канаев көрөктөйтөн агымы югын турата. Ростислав Степанов. Ошондан бери өткөмүштү Кабайттан Дмитрий Ульбанов, онна Амматтан Аял Струшков тагыстылар. Табу кабайттан Дмитрий Ульбанов, үрдә жүрдік мағын бүнінің аңы әргейдге. Өмекәнттан Сағайын Республикасының мастерін Александр Жарков бөлді. Александр Жарков тенттан Республика боролсы бұл оқ дәр атаққа кетті. Сейтін кәтәе бар бұда, Дмитрий Иванов күрді әжетті дақтада ұғынан баран. Аяғыз тұрышқа кейтін чүстуден бір балы ғырында. Олатты кәтәсе манасы бар баққа. Түргені бағарсан кәбе әрігіндалар. Бүгіндіттен кейсі тақсықтыра Владимир Васильев, Николай Струшков. Әкке бір қаяңыз кәбе ғыстыра тақсықтыра. Университет ағаш түрінде отырып 5 жылдан бері жүріп келе жатыр. Аял Струшков амма баға бір налық санынан қапсығыны көйені әр. Ата бұл хөжия 1 минут аспытын кәне тоғы бағып бер бәті дейірі біп болла қытына. Тоғы деді әріптан 1 минуті болуыр дейлі балылы ұстақтарына сөжия 1 минутінен бал берер бұраға соқ бара бұла тәріне. Онан жәке себет салқы барар. Ақсан 1-0 аял Струшков амма бағы өртуі бар. Тан Дмитрий Иванов кәбәйі олы білеген. Манна бәді қамсаны көрді.
قبسنه تر قده تختخ ما تتقى كيرر وغنم با ياسترشكوب كنيني كتان ترار اكي قن نغنن تن الله اوك درا اتقى كيدة اتقى كيدة Дмитрий Иванов дара хэрда жүйді пасадкалады, атаққа кирама пасадкалан рас көйіні хетісті. Дмитрий Иванов кәбәйі, онна анығызғы әргерге Ростислав Степанов күтті бұрынсы медагі үйін кейсер барабы оларға кейсеға. Дара онна дәбу үйкі жаңғы бәғістұрады астылар Владимир Васильев күхіл мұннықтан, онна күйок мұннықтан Николай Струшков. Бола таттан көйбіттіра бенсетті келіға Ростислав Степанов, Дмитрий Иванов көйлақтың күттіп баронсы медалин кесеға. Білейм, анна көйен баран кенілер аныңызгі әргелге сыннан алылар, онна баронсы медалин кесені кәтәлілер. Табу бенсетті келіға жаңы Улухун әмея перекидашына кесейті болан әрдеді әкпіріне сыз папып болу, құрдық Владимир Васильев, онна Николай Струшков. Уаттар оу, дәрі Владимир Васильев үрді жүрді ғырастыға дақты кетді, онны түбірген кетін ғарқан болған дағатыдан тұрар. Оғынан бұран, ұтарам басын орын күрді, табырлы бата, онна рас күйін әйтісті Владимир Васильев үйе жаңы. Онна баронсы медалін кесеға бенсетті келіға. Таманны кеохмұндықтан челлендж көтті, алғынан баты бей көрді бөт. Владимир Васильев расты көрді. Атаққа кетті, онна кетті салқы пасадкалан рас көйіне түсті бұл. Оу, делох, раз кое бит, нет таких кубик брага дохован, обеда. А ну то хоть ялар бедра, карага характер нам корендер, кое не бедлер. Дера блин, сетто он без килила, бы остро таслар, окурдук усал дану лохтан Александр Васильев, он на Андрей Сапрона, Чаковской модон. Дәрі мағым манна бейеға Иван Сергей финалғы дағысты дейіп бет, оғынан баран мағынғы протоколға өтіп протесткай сынданан олар орден сұрық соға, онын сәтті 15 келіғадлы Петр протесткай жаңы, онын Иван Сергей бейеға білі финалғы дағысырын кейселерін көріп бет, онтан қаңғылас ұлығыттан Владислав Ебима финалғы дағысын олар ар. Текурдок, айыға жұрттатан арабыт, табелінгі тұрғынан қапсығы бір нәлақсанынан Александр Василев ұс алдың ұлғыдың бағы бағыланығар. Андрей Сафронапты Джокуска чемпионатын күйілаға, оның түкіне Джокуска ғалары рүлелер, модын спорт комплексі қаски әй кәлін ұтылын ақты кәтчелдер, оның де Жокускай көраттан кесерге күшті заявқаның орбыта Жокускай чемпионаты үркейен. Тон Александр Васильев сәтті 15 келіға. Усалдан ұлығын кәлін көміскі үйіддер. Усалдан ғатты 15 келіға мейттон. Дмитрий Петков құрдық мұнчары бүрдерігін балылар. Оның та Кубак Федерации қайдық састабы қамынан кәлілерін бейгі біл бәппет. Александр Васильевтан онны кейрәрі кәлін қапсығылары ағыдар болуқтақ. Мөлінгі тұрғынан бір налақсаннан Андрей Сафронова көйен ер. Бүгінді бәлімнің ектірі Александр Винокуров, Петр Сафронов. Құлда жұрда дақы кетті онны рас көйен етісті Александр Васильев ұсалдан ұлға. Онны халқы баронса медалігін қардылыр. Құлда жүрді тақтады. Такені қапсығы қағылан ұйғаттан бәті тұстығын көрдіңін. Көкті өкті қағылан бірін алақсанның көйін іспті. Оғынан баран балының көйігілі тірерді бәкке. Құлдаған түрді жүрді оқысын баран. Кейтін ұлларан рас көйін етісті. Дәрі көңіл мұндықтан Түрген спортивный клубтан Александр Винокуров, онна
Modun Sportivna klubtan Ölöntün Türüt'te Piotr Saburunov Sağa Resport'un master'a tağıstı. Ölmükönte Türüt'te Aleksandr Vinokurov Ölöntün Türüt'te Modun'tan kişiler Piotr Saburunov İki kutu doydu kohutları taksan kişilere hağladılar. Bu takay bitiratan Hanıksky Ergiga Aleksandr Vasilyev katta kişiyaktara. Aleksandr Vasilyev katta halkı baronsa medalihin barabalarihin kişiyaktara. O atar tabu Ergirken netten baronsağa behe balın kalıqtara hatta 15 kiloğa. Ter 15 kiloğa kinağına takarın kapsayarlarım alların. Ölöntün Sağar Esport'un master'ı Piotr Saburunov kapsayını bağlanı her. O günan buran. Hüddağ. Zikti kamsanını kaldırı rast kıyın edisti. Piotr Saburunov ölön. Bili qadılağını görüyük büt. Atağın ütte evdiger. Tabdan ılla diyen kürtüm min. Bili qadılağını görüyük büt. Эти атагын үктәвдер кейтен чүсүдән таптыгыр табугар таяннарын үрдә җөй кыл баркый булла. Яна билген кыһым моннуктан Христофор Потапов, онна кёк моннуктан РЛ Сипса. Христофор Потапов оттан билген Сахарин Грекоримской тустуга сүймәтдәм командатын Kireylere, eğer ulatları Gergalimskay tüstüğü verici yer, onu da bədəm ye. Gögüt tüstüğü ve Rossiyiske Federasiya Sportun Master'a, Apsağa Gönüye Master bulur, gözüğü adam bana hücudur. Onu da Gergalimskay tüstüğü ve mekini, hütte hızlı vaxtı tüstür. Ulatları verici yer. Dayıra Sipsep Batur Sportimli Kulub, ütillerçi de, usaltan uluğa. Hütte hücudda dakı gider el. Devamlı bir balı, serillahtı korunna. Hüddet ugunna dakı gitti, onunla keyitin köbür tahüvet taharın bir balı orunna. Kristofor Potapov, ırsızlarga. Jango doğun çizlahtı kümüş bir, 6-15, 7-15 kilinin köy, jan oğulurga, jahit 10 kilo kümüş bir de. Lohun jonga takkan 6-15, 7-15 kiloğa saksan. Federasiya kubogu kisari, kapsıylara hedir bulundin. Bir havalı bu. Oksa kis balın herasip sapurunda haksan ikkin al. Nerede olmanda herasip sapesi bir balı hurunda da ana. Bir küsta kısa acıdık olarak da hittin doğru dönüşüp balığını da yüzgede. Değerel kübür tayın hütte açıştığı dur evet. Bir gastaran yan doğru okun. Giyitin taharar. Ата кие тага полностью тагастагына бал агыллар эте ба үйүс балы хурна онда үйүс балы хурнан рас кейне рас техническая кейне хетесте эрес сүсәп дәбле мен хаталаһын көрөктөрө бик бурагынна ата бик көрөр бидне эрес сүсәп атага полностью таккыбата анан то Христофор Потапов сүйттери лак балыгына кидде де канада Katılağını görübüt. Atağa polnustu dağı vakka Turoqtan bastıgı Christopher Padapa bütten müdevip olağına üst nalıq sağından kıyını Eres Sipsaforunu görübüt. Oğluq, toqta mükkere hoq Eres Sipsap 100 balın itağı tiyle aktık sorumut. Anan
بیر کشته بقیه خریستافور پدابو کراچیل ککلریار که هرد رسیب سب اصل دان بادر سپرتیم نکلوب ارن لطخف سعی کتون نتکه نه مالتان لحینی من اگه بوریت هر گلری خب سعی تون نیروگر کل پارکیسی لرگود درودیم به گت هبید نره با ببلاقه هتون بیسکی لگه به تهک پاره تغستلر اکود به قیاس کت سمن سلپ سوپ ون نه گرنتان آد بیداس نگی پر بونی نت سمن سلپ سوپ وی بهر گیب که ابریترم ببلاقه توشته هنتان آد بیداس نگی پر فنگا تخصلی هنگیسی که قاملاستان ولادیسلاب یفین افکا ابریتر بده Я хвалю тебя перед тем, как я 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 теб
Петр Пордеска хотугу мына говорига Россия онна хагаен спорттун мастера онна же билген национальный мына говорига кине кызда халкылакты кисер огуна макапсага ден капсагай капсагай мастера ой басерге патакка кидди. Огуна ма Петр Пордеска дактадан махдда жөтүк кисерчи кине тон нартаны сетте үстөйөр ки атага үтдө күчтөк болуктак. Огнамат ахтатта, бахге падактан турар. Петр Пордеска көмүскенне огнам баратта. Капсай мастерын отунан махнын оғдбаккон. Уйбан Сергеев итагатыйлы ахтык финалға тақсан Владислав Ефимов гатта. Кыхыл көмүс медали бұджағықтыра Петр Пордеска. Салғы бөбел оқытыған бұрынсы медалиын кесеға. Юрий Кузьмин, Михаил Макаров. Сергей Хастаев так просто хитан тура вторбит, бу яхнга участник агаяганан, катаче агаяганан, коговой система нам баратуралар бит. Үш медаль гөхө болан каланжалар Юрий Кузьмин, Михаил Макаров, Илья Тимофеев. Атаны үскер гилге Михаил Макаров онна олжатым абиеп кисилерин көрек бит. Юрий Кузьмин томанна Михаил Макаров кахабриттара түгенегер баронсы медаль кахайыннан болуға тоғы дейтіратта кене олжатым абиепка бөлініне қоттыр бұта. Онтан Михаил Макаров көйер түгенегер олжатым абиеп бұтта күл көміс медаль бұтта. Онны бітті жүгей сақалы табиіні көрдіран ұрас көйіне тісті Михаил Макаров әліғма ғарин спортын мастыра онна финалға тақсан қамалас қотайо. Жатым әбейіп қатта күл күміс медалі бұд жаға. Қатылағыны көрігі тәпті, оны халқы ұмсыз атаптан. Юрий Кузьмин көйен финалғы тағысты. Юрий Кузьмин баронсы меда қағайның ұлдықына беге тетес тіндік әғаддәлі бет. Дәрі манна ағуын кейліғі бөбілі ұқпығыстыра. Николай Павлов, Юхаданга, Петр Барашков, Мяга Камалас. Кенелеры, Сахарин спортын мастера, Сунтартан Аял Иванов кетахер, баронсы медаль бұджахары, Мантакай бұттара Аял Иванов тун, тақсан кейсер. Табу яхынган Прокопий Петров, Март Барашков,
финалга таксан олорлар. Оп, бере. Николай Павлов табан көрөр. Оо, Пётр Барашка хөдөн жүрдө дакка кидде, ондан кийин Бакку кейтин атан костан Раска университети ам бронза медалын аял болуп өргөттө кисиге. Дере билген А көбөргө 6-15 килелек Эрдөн Нуртак сыяктары. Хөдөн бак болгон хабаттар катлашын көрбөйт. Пётр Барашка бадакка кийди толок. Өрдөх түргенник кидде ондан кейтин хаккы тилеген костан икки садаган уян рас кейне тесте да болгон Антон Бескилеге бой белек багыстыра да каллар окурду иккен ма багыстыра да каллар Сагайр спорттун мастера кылмындыктан нургун да бүдө уанна Кёк мондуктан бигтен неустро яп таккыктара. Атамагын эхе 6-15 келелер кубкасты капсаны харбытым окурдук. Айсен Паскачин Сагайр спорттун мастера Пётр Максимов кыян финалга таксан алырар. Онтон кинлик атта финалга таксар эң кисиге эки орун өткөнүнө сүргөн Нюр кисектара. Ох да, амма. Капсага жеттик, кисе да бастылар. 6-15 килеге. Нюргон да бүдөп, Бектер Нюстроя. Нюргон да бүдөп та, модунга эчтелен, модунга уюллар. Пётр Никитевич бурса калаттан эчтелен. Сагайр спорттун мастер норматын толор бута, онда деп билем бу кендиги кемлерге токтуу жамбаран көбөргө төннө жар, онтон Виктор Неустроев тоого жан көңүл тустуу көрдө атак сыйлактык тустар эте аммалуун турган ноктук аттатар эте о гынама тоо бай бай кудук капсыгына багылан көйлө агалата нургун да бүдөп күндүк арачылар атайга билген мен Федерация кубагар каннык командалар кирбиттерин сырдатын агым. Окурду быйылгы Федерация кубагар. Мон бастын команда кисектери окурду усалдан үйөһө билүү, каңалас, сунтар, жукускай, мене каңалас, кабеи, нам, татта, онна үйөһө жаңы. Сүймөрдөмө командалары Федерация кубагын эң сытык кишилерин Анагыскор билдерге аксын не болгон алтта бухатта күндөрүгө Темир Алексеевич Минегин атынан Барыс спортивный комплекска аллара бестака менен көрүп өтүгөр барабыз. Команда кисиден таш күчтөн накаллакты кагачы. Табиринге кисибиде кирере пулакына 1-0 аксанынан нургун да буйдап капсыны багалан көлөн эр капсыны түмүктөнөрө 2 мүнөтө сүрбөккө күндө калды. Вада келе бир дайлага Адиап батын атын аттатар диктен дестроя ик келиштик айлаттар итти батырлаттар. Жана манна баронсу медалын улаттар. 13 болон калган жылдар. Бор киргендиктен сетте болон калыктар. 6-15 келе атта катта чөйрдөгү бак болор, кас күрөктө ий кас турнир айы. Анан да 6-15 келе кисилере хүрдө атыдык ахачы. Минута 30 секундага алла, нүргөндө быдап 1-0 аксанынан бир дойдулагын биктен неустроя багаяныр. Рекобер таң деккегер нургун онна кийте утарып түйрүгер адактыры болуу жамба жара адактата онна рубантары раскыйне тесте амматтан сахайры спорттун мастера нургун да быдап онна халкы баронсо медалын кисиге Вон надо блин
Чорапчатаа госдарсынна институттан Аскалон педотап, онна кабаэтнан Сергей Николаев тагыстылар. Мова аттар кайбыттара аныскер гирге, амматтан Нюргун дабыда бұгытта кейсектара. Мова аттар 6-15 киламия люксойники перебегер. Республика хүтбәстерге дылы чемпионатыгар кыттыны бұттара, мейрдақтық сылақтық кейсевіттара. Надо блин келеннер, Иннокентий Андреевич Халдеев бригер. Алтон без киляки сядялар. Сергей Николаев придажу дата кейден. Кейден игрокам балаган не ажутан худжар. Ок, телян костата. Онда жетта матта хамсан иди тега дылтирирден надо. Ок, гнам баран Аскалон педота придажу дуком искене дата. Онна дети гордуга татахтата хаджан бир бала хорунна чурап чата государственный институт студена Аскалон педота. Дети тоже вот я тахтам махер генекала хамсан утин тихар дул тирир дивете. Да онна ник чуган киниха болу доден. Кетаян кора випихи. Билинги тургуна табин налахсаннан Аскалон педота хапсыгыны кайанихар. Хапсуют мектенера 2 минута 30 секунд дагалла. Дере 2 минута 13 секунд дагалла. Сергей Николаев пинналасаннан абриттарын яр Асколон Федотовто. Атақтата жан қадда құрдық кейін көбер тағырықтарына бітін көрді бөт. Ақынан бас Сергей Николаев кейтіні ғар. Оны бір балы құрынна. Ақсан бір бірге болламандық төген әтті Сергей Николаев бітәк балы бұтылар. Ендікі көңі тақсар. Минуті бен үш секунды қанды. Дара Сергей Николаев бир ахсанан ники көнгө тагысты. О кече чой бат коннуган талымдан тебен көрөр, атакка кийдер. Онда сегер көстө. Токтоно билинги турунан билгир. Таны коннуган талымдан тутатына атакка тебен кийген хоблары атыр Сергей Николаев да чой дебити. Токтоно барану Аскалон федотап чустуйдур. Ок, кес балын хурунна. Сергей Николаев атаққы кейнен бир балы хурунна. Кейтін матта ғырыптынныран. Ақсан, екке бирге болла. Қапсығы түміктынныран минуте. Оған сүгінді қалын тұрар дейін көлдірір. Оған мағы олаттар тияға дұл. Ок, сүгді жөйттепті. Оған баран ұмсатап дұйбыт сетелі барбады. Аскалон федотапты. Шоты гүлі таққы керін көрір Сергей Николаев. Бұғатта алақы түтік кесті қағаладылар. Оны Аскалон Федота. Пүрді жүк бір көйіне кетеген бұрынсы медалиен сапқы кесеге. Тұрып жатағы Государственный институт. Алқанға. Акаверге Раскайны сетеген финалға тағысты Анатолий Сипсәр. Чарапчы бұғы спортивіне күліпайсы әміне бұқайды. Бейін ғанда қатылағаны көрі бұл. Аскалон педода қамсаныңдың көрді бұл. Үдді жүрді адақы көрдірін баран. Кейтін ұмсатардан күл бар күйі. Күліқтей бастың барағы бірігір. Кейдер қамсаны болы. Ол кәмге жұлыстан тұрып үкен томпа Анатолий Ибанов қаңалас көп мұнды. Жұлыстан тұрып үкен үрді жүрді адақтан. Түйерін рас көйіне етеген сауқы баронса мәдәлігін кесеға. Жұлыстан тұрып үкен
Пожалуйста, отдавим сеттага кисерите, огнам баран. Белгин алтон 5 килога. Яна пидекостер, вол сюда жуда тақтата. Он на тутатна пасадка орон раской неристе. Таблин кисе тақсықтара Амир Конивано томпа. Гаврил Шерген Татта Турген спортивный клуб. Томпа, Томпа, Касбидия на том побегостер баллар. Амир Кониванов, он Гаврил Шерген кисилера. Гаврил Шерген тон турген спортивный клуб кертеллер, прокурор Петров Алтатна. Гаврил Шерген оғыджан, олимпийский рел училище тұрырына жан хүддәк тақсылақтық тұстырыды. Келін тон көңір тұстуыны онна қапсағай тоқтатан маңды көбірге түнні хүддәрді қынады. Амир Кониванов тунан. Тады туданы. Кепсирке кыпыт соқ. Кенеттен аңа қапсағат жет. Аңа бе кене атын аңа стабет. Онын да мантанынне. Республика турнир дыргар. Амир Кониванов атын әлбақтас тек кеттен әрене бет. Тампа бағы. Тампа біліңе тұрғынан бірін алақсанынан Иванов. Амир Кон тампа бега кайен яр. Ике минуты төрдөн сөгүндө калды. Атам бу бөбөл октоп кенттен финалга таксарын кисини көрөк бит. Бүя жаңгыттан жигор нокоткен, онна бүя билүттен нур сүргенде. Акалы аттак. Я были вон абсолютно коррупт. Кементу я судьба кундагалла, были не трунан, Амир Кониванов там повер капсулы на Бахалане хер. Тогда мы берем, были не дан отбег. Гаврил Шерген, тоже такой дан. Кайну сетиен, сап тугана бар. Хүддәш үддіктәбән түйәрін рас көйін өтісті Амир Кон Иванов Томпа. Алло үш үддіктәбән түйәрді. Біле қаталағыны көрі өк бөт. Алло Амир Кон Иванов Хүддәш үй хақылы төбейіні көрдірді. Қаталағыны көрі бөт. Кейт атақы көрдір бүтін. Отары төбән түйәрді бұ. Хүддәш үй қылбар көйі болды. Әғадді болуына Мирқон Ивановқа томпа ұлуға. Ол кемге көхіл мұндықтан Виталий Шадырин ұсмайы, онына ұсалдан ұлуғыттан Виталий Эспек. Россия, онына ғайды спордың мастыра. Виталий Эспек ұтта 6-15 кейліға 2 түнча сүйбі бір. 19 сырлаққа 6-15 келіға тұғын ағыс бұғыстын финалға Андрей Сивсебі көйен республика чемпионын үрдігады үкпіті. Оның Виталий Эспек қапсағайға үрді құрғылақтық кейсер. Оның декені үрдің боларын құрдық кәтәйін тұрбат. Келік өңірді ұстарға кәтәйін тұрбаққа үрді ғыды кейселер көрдіратшы. Оғынан бір өттін Виталий Шадырин. Виталий Шадырин әме әдір кәскелді қапсағат жұт. Кене атын қапсағат түйіргелері келісті өппетен бұданнатта. Оның өз қатыру. Бәтін атын дұрғын ұқты қаттатығы дейді. Беге. Сабағалы бұт, әрәне бет.
Виталий Шадрин Усмая. Гомнук Усмая Танта. Абсага. Республика призера. Матчар призера. Сахарин спортивный номер призера. Николай Алексеев Кисяч. Онан да билген Усмая Абсага Джиттарын Аттарын. Паскурахты я из тех пяти бейли Реневит. Табелинга Тургунан абсолютно мектенера 2 минута 5 секунды қалды. Эспек Виталий 1-0 саннан абсолютно бағылан ер. Виталий Эспек ұттан. Федерация кубогар 6-15 килога усалдан улуын бастыгын емері болуқтақ. Тону тағынан Петр Павлов. Кудук Аттахуллах бағыстар әрбақтар усалданларға. Аманда усалдан командада. Бүддақ күшті астабы қымыян ағылын хөп. Константин Бурнышов тағыны кессен хөп. Деунан. 6-15 килога усалданға күшті конкуренция. Минута 10 секунды қалды. Ақсан 1-0. Эспек Виталий. Қапсығына бағылан ер. Оғынан баттан. Балынылан баран. Әрелі ақтық көбер ұрттат ұрттырынан көбісті. Виталий. Онтан 1 Виталий. Шадрин Виталий үлілен нады. Мандық түгенге. 1-0 ден Ақсан ұттан. Үлді ақыл барқай. Кейін ұттан. Бұтай үсі күндедер қадықтан барын көбер тәгір тағаран көбістің дағыны. Қапсығы күйлағына тақсығы қымсат. 30 секунды қалды. Итке Виталийдер кешелергер. 25 секунды қалды. Усалдан баға Виталий Эспек. Қапсығыны көйен ехер. Бұтай үсі күнделер. Ағылындылар. Виталий Шадрин үлелер. Эспек Виталий көмескен еге барды. Онда 1-0 ақсанынан қапсығыны көйен салқы бронсы медалиен кесейдері салқыға. Ол көмге ұрылалар Юрий Варап қаңалас ұлуға. Мұнна Петр Максимов Сақай Республикадан спортның мастыры. Манчары призера Республика чемпиона Петр Максимов тағыста КБМ көчеті. Та КБМ көчеті бар Михаил Васильевич Иванов сөтті ақтық сыйлақтық үлен ұппыда қараққа бұрағырлар. Онына да білген онына кене интернатариян Сақайының арас мұндықтарыттан оғылыру мұннан қапсығай. Ұмпығар чемпығар үйретелер, оттан кәбәйім көші тұттан. Бастықы республика чемпиона бұл көк мұнықтан Петр Максимов болы. Бұл Юрий Варап, 2-ші үзбекке ғырлаққа. Петр Емеюш Алексеев атынан республика чемпионатын финалиға, онына кене Асен Паскатинға ғабритті бұта. Оғынан ба Петр Максимов атаққа кейді. Онда да яғар түрерден рас көйін етен салқы бұрынса медалиен кейселерін салқыға. Яғар түр болуын, кебәйі бұға Петр Максима пүрді жүй рас көйін етесті. Қатылағаны қарауыт Петр Максима батаққа кейді, онда кейтілері бантағын рас көйін ұрынна. Дәрі ол кәмге финалғы тақсарығын қапсығы 6-15 килоға 4-5 бұғысты. Егі орны қолыткен веха жаңы, нүр сүрген веха білуі. Егі орны қолыткен тұмбынгіне күріқті елерге 5-7 килоға кессері болығына. Білген кәлін 6-15 килоға сұрғылақтық тұста әддері бет. Ол көрдік кене финалың арығар веха білуі бұға сүрген нүрдің.
بيرنا لخسانة يغور نخوض كن كنير حكمة تبين سكن دغالة يغور نخوض كن برات تنغب هن بيشترگر بيان ستكي لغا وطبطان تخصابي غوستان بستابدا وزب يورنا يكوتي دين يرنگريغا يطلر دميتري يطربو كن إلان سغلاني تر شرسيسكي турнирыгар меш региональный турнирга эмне чемпиондук аты хүппүтө анан деги оор нокоткен быйылкы сезонго дах соркулактык кийседдер онда деп 6-15 килога келен нагенчен дрейвиш калды бирегер нюр сүргөнү кетте финалга таксар экен кийселдер ونقول لستيتاب الله يقول نقول كيليتو قبضة ونا اتوكينا البحقر درا راسكي نهتيان الطوم بيسكي لغا عيسيان باسكاجيني قطة كهوك كمش مدالي وجهيغا كهوك كمش مدالي وجهيغا داغر شدا شوي اتوك البحقر در دا يهجا قطة يقول نقول كين الطوم بيسكي لغا باستكي جغروخ تهيدگر كده شوي برغلين قدرنا في نهاية قد غسته دلو خده شوي تل قدرده تبولرين فدراتسي كوبغر منو قدتك تري شرابچي لوهوتان سيرگي يقورب قدرته بده تاتتغا көбөргө хөрдөк бар барылар көрдөк тавта анта билеген беги а көбөргө көһү кыйын анна икки таатта атта улла битер анна кисе жылдар аркайы пата батта та кини бой боло бири аркайы дола кимиста бот кимиста бора белемнелле көһү мондуктан уй бан мар басыта пуонна көк мондуктан николай иванов таатта сеттон килеа лидердара да эрби бити курдук деп эстен кийсе ачылар анан да бу бакка команда кирерин катанак кийси болотур бамбар басыта бир баалы орунна ото бу яхынга александр петисин финалга таксаналар о онна хөддөшө бирагын көрдөрөн раскайны хетисте ويبان بربسيطة تكالاي وال اوه قادو كلم كريغر مننا خمسة ميلارن كبتر تاتا اوغنا مرام بيهيقا كاميرا كير بكا قالا تا انا اسكيغا داغانا كدرو دين رنبيت كلم ويبانو تبهي مننا قتلاحنا كرابيت ويبان بربسيطة فردا جدوك اترا تختان خمسة نتن تيهاقات دل تريدن راس كيين هتشتا дэрэ бэха хакы кисэ тагастылар ага 15 киле лахкастыр александр захарап балатын савнап балатын савынап онна александр захарап бэзэр гидгагын 5 киле атыксаннар кисе жылдар
Балатын саамына батта начарын оларын онда республика чемпионатын кастады гүлләк койылаға бір жора бұл қапсаға жет бөе білі қоспоғыс қолаған бүйтілі әтчеді Балатын саамына пүртті жөйтті бейіні көттірін рас күйін әден бронсы медалин кесетін салғыр Айсен хэмэнэ бұттан Сағайрын спорды мастарын нормадын Толорон бахындыр дейін әдей қанады Оқырдық кіне аспыт нәделіға Владимир Андросы бірегер финалға Мәң ғалас бір бастың қапсаға жетін Константин Баласа бұлғыларын көйен Мастар нормадын сүз бұрығын толор бұда Онда де білейін финал аңырғар Анатолий Сепсәп кәбіріктарам бұл баронса медалиын кесейлерге Халқы кесе әдер Константин Лепчиков мокучу капсалай гас болатын тренере. Агын 15 килога таксан. Эме баронса медалин бу бөлөк ко кисилерин салгы эдер. Асия менен боттон дегиттер спортсмен Российская Федерация Хагайрын мас реслинге спорттун мастера ону таханан кине котугу Насенанна Манагубурина, Дата Силахта, Кутумнахта, Катчиллер, Джарактанар. Он намело мастер Боларга Карахала, Джар, Айсехаменака, Хунна Джакини. Апсага, Сахарин, Спорту, Мастер, Норматан Толора, Докумонум, Катайджар. Ахсан Бирнал, Константин Левчиков, Кайнер, Огнама, Сехаменака, Такакирен. Раз көйін етісті. Айсен, әмені өлімбіғы қалқы баронса медалиін кесеға. Бұзап юрны екуте дейін Айсен, әмені бөме ғырғылақты кесен. Иккес бол бұдасын ұспап болақ бұдына. Лох чуд табугунан таяна сыгызы Айсия Хаменап түйіні етесті. Мұна салқы. Дәрі бір баронсаға әтті болан қалан жылар 6-15 келелі бөбіл оқтыра тағастылар. Нюргун дабыдап, оанна Аскалон федатап. Кесі тағастылар. Нюргун дабыдап, атты бүнені Биктор Неустроевы көйбеді. Аскалон федатап, Сергей Николаевы көйбеді кәбе айттен. Онда деп ойлаттаттан көйт бұттырын, анығыскар келге сүрген нүр өәбіл өттен кәдәр. Санатан ғарабы тұтта 6-15 келіға. Айсен Паскачыны күтті Егор Нұқылыткен финалға тақсан олар олар. Дәрі. Дабыдап нүргін тақсан кейтін кәдәрін тұрар. Асқылма Федотап тағысты. Нюргун Давыдап, Хагайрын спорттун мастыры, амма модунга жиллер, модунга ойылдан Хагайрын спорттун мастыры гадды бүйін мүті айдды бұта дейдақ бітна сүйіс баппыт. Онта Аскалон Федотап, Чырапчатағы Государственный институт студиона. Ванна Сахарин спорттун мастыры, Бионер Сокрона. Нюргун Давыдап, атты бұ инжіне Әғыр кірге. Бәті бір дойдылаған Биктор Неустроевы көз бұты. Бүлді жөлді қатақтан өрі бағын тағарын. Бірақ бұты Антон Аскалон Федотов Сергей Николаевы сүлді жөлді атаққа көрдіран. Бүйіне түс бұты. Оқсы ол кәмге жаманына әтті 15 келіға Василий Александр. Өлім мастырын бөтір сапыронавы көйен салқы баронса медалиын кесеге барапыларын арбидасын кепірін күтті кесеге. Өлім мастырын бөтір сапыронавы көйен салқы баронса медалиын кесеге барапыларын арбидасын кепірін күтті кесеге.
Алкемге беги сибитигер Асколон Федота 1-0 аксанын кыйынер. Асколон Федота кистини хытырканан алык токтоо бакөлөлөнөр. Юргун да буйдап аны кийтин кетен, аптыктык көмүшкөнө туура. Тан юргун да буйдап кайтаран эрки буйдунан үлөлө атаганар кыйы келер. Аман да. Алкы кисибитин көрөбөт. Бор гийткенне болаттар. Бир болон саат 4-дө болон калактар. Бу параттан кайбыттары нур сүргөндөн кесеге бебине болгон кытта. İki minüte namlığa hausta. İki minüte kalla. Askalon Fidotop'ta bir nalak sandın kıyan iher. Yurgun da buğda balıkok sabat. Üçse dağını bir emel bak diyen. Hatta bəd dövetin yeger top koyduğudur bu vaxta. Onunla da kapsığını. Devardlı direkten kıyını sitiyeğe. Ок, денурок тен албай көрдүрөр. Токтоох. Эгүндө буда бутта 1 сом манна. 6-2 килет дагына. Ток бар көрөк тени бардын кый бута коппута. Онда жа чемпион призёр 1 сом эгер. Үрдө ургулактык туста жибута Антон токтуу жибута. Онда жа бу кендики кемнерге капсага түйүлгелерге 6-15 килеган ургуну көрөбүт. Колон Федота бұттан Ая Романович Павлов салықтатынан Чоропчада Госдарственный институт кәтчелдер. Бехін сөгінді қалды. Тоқталыр ей тақсы бата. Ақсан 1-0. Құтыт 5 сөгінді қалды. Yarın yurgun da buyda bülülenirir. O günün baran Askalon Fedota. O nağız sükündü kalla Askalon Fedota. Bilgin kapsayını bağlan ya dikhanada. Yurgun lülir. Oh, он раз кайнет из та Асколон Федота. Вчера пчета государственный институт студена Асколон Федота. Аскерги гэвэ бэлэва мюр сүргэнэ гэтта баронсы медалин кисэрге барапаларин кисия. Качырган орахтаадан юргун алгынан баратта. Оно барытын Асколон Федота биле көрөт жибут. Достан Тарабукин, онна Иванов, Амиркон, Тахсан, Абхы киселлер, Тампа Батырдара. Бүнгіне Амиркон, Иванов, сүрдән жүй сақылы. Аллаха көрдіра. Рас кайыны тіспіде. Та жорос тарабу кене ме дах жүрдүк. Кыбыта бүнүнө. Мооттар билеген кыбыттара халкы баронсо медалин төрдө болгон калыктар. Бастыгы минутага көктөктүк тустан жоостан тара бүген бастыгы бала хорунна мыганда беламнын ихтара Витали Спек Пётр Максимов деда бута дах кисиге таяра бит бегине боотор кой биттара Пётр Максимов Витали Спек кый лахтарын катта баронсо медалин барабалары капсыгы ихтара Виталий
يقابلوا أقوام بيس كيلغا باستقن يومرن بحر سلر أتمنى أتمنى قدر ساسونا بايو قد كيسي تبولر تيمور نيكولايف بلاتن تان مونچا هلدر بلاتن نمنو بترانرگا تخسر كلام برا هدر دي خنادا أطبو والتر كي بترين برون سمداليهن عيسين سمن أبكته نظر تيمور نيكولايف باستقبا دهورنا каналыгар онна маман телеканалга эге бахабирини көрүктөн сап билген боронсо медали бу жаачылы баарлыктарын кенне колгас токтобуга барык бот анан да бир таганы капсыны көтүп бакка эге сага кадрар этнер компания онна маман каналларга бахабири модон спорт комплекстан көрүктөн сап Алкаметтан Тимур Николаев бирин алаксанны. Мәте бир дойдулага. Убайын болатын сабына ба баланы хер. Мусая үс кувакка кеннеттен курокта хеге токтобулга барык бит. Монда да икки ар частан курокта хебит финалына чахын көрдүрөк бит. Минута сүйлө 5 секунд калды. Тимур Николаев 1-0 аксаннан кейин эр. Балатын эми хакылды деп билдирип жүрдү. Жөйдөн кыратчу. Онда же засептан. Эйттен тахна тахтан алуян. Кайбытар бар болатчу. Тимурдан. Мурдтар кедилна турдуга. Дмитрий Петрович Коркин атынан. Турнирга кесибиде анан то кине көңүл тустуу күстадырдарына жер ки билген капсага иш турнирлер келе көрөктө эми келге да жа Яра болатын күндәләр хагаландылар ди кап кине атолык 30 секундә обонна дагыны бер өле лавитнан барачы вайбыт үдә җөйтә биләре ой олуюлары илеттән әрие таддылар көддәрәчы анан да билген туу көрдөрөн кар юк бит билген турыгына Тимур Николаев бир налаксаннан кыен һәр ок дәрәм садабдаста болатын алгынан баран Тимур Николаев бидайга дылы балы. Капка көмішкен. Бирін алық санынан көйен. Аны үскі әргерге Айсен әмін әптейін баронсы медалин кесектірі. Дәрі білейін 6-15 келіға баронсы медалі бұд жағар бұра бұлар әйін. Қапсығылар, хағыларындылар, алқырдық. Нюрган сүйір, өйі әбірі. Сүрген нүргін мүйе білі, Аскалон педотап, жорапчыдағы қыздар сүйінді институт. Ол бүгінні онна Иванов Амирконы күтті, Аспек Виталий кесейлері кәтәр, ол кәнна беге көпгас тоқта бұлға бір ғықпат. Табу болаттар шүрді ұрғылақтық кесе әжелілер, онан да білген сұты кесейіні көрдір ұқтар әден бәрін әбет. Аскалон Федотап. Аскалон Федотап да бұнына нұрдың да бұйда бұйда бұйда. Оттан
سرگن یور بو ارگیرن جنہ ہنم متا مندا جبو برونس میلالی بو جہر کے برا بلا رہن قبضہ کا تخسن کی سادر تمام اتا کتان کربن اسکولو کے دوتا داغن بستک منٹ لرگا کختان قدرن بستک بال کنی ہورنار وندا جا جے بالن کمسکان جونن بیتن اون یوتور کلدر دی خنادہ سیھا قلت تطران راس کیلر ہجر تب کبیر کے پرلین نہ 15 کیلگا برونسن بو جارگا برابلر ہن Арбидашни кипрап Александр Васильев катанах кисилера билинги тургунан ахсан бир бирге. Арбидашни кипрап индигер хиддер. Ал кенге бир киси битугер. Асколон педота пахсаны иккен алган отда. Это 15 килога баронсейн Петр Продеской кетайна лорар. Тан деванна волаттар. Бикой биттара баронсана бутчага. Икен алахсаннан Асколон Федотап итагат илахтык баһлан көйләнер капсыгыны. Ок, дәвне 15 килог. Александр Васильев балының көйіні хурынан Пётр Прожеская гытта. Барасына бу жаһа. О, маннатор. Бики исе битегер нюр. Сүрген нюр хутта чой камсан ене көддөрөн иккен алак санна хабриттаран ен рас кыйны этиян барон сыны бу жага. Мен ен каталаханы көрөк бет. Амрандалар аме кот боймуло. Кот ватарас жеш болот мастера эрештирге шиклиена тоган басып иттен сонда бу юрду деп тегенде болот. Асколон Федотов атакты көддөрөн бараннар рас кыйны этиштилер. Анан дәкене күрәктәйге 4-5 киеттен 7 мәстән алды. Ал кемгә сүргән юрыкта ким баронсаны бу җәһәрен барса тагыстылар кыһым моннуктан Амир Коневан оптомпа онна көк моннуктан Виталий Спек усалдан. Хәтте сәргир. Томаата билетен коробет Амиркон Иванов фидда чудитте бер. Жонун чустудан те билере бет. Оттон Виталий Спег бунне көрдү бет. Петр Максимов кайда курду кыл бардык кый бутун. Анан да төрдөн 5 багыстан баронса медалин. Ким ки шарын баар саллар баттар. Бастыга алды. Спег Виталий хорунна. Бастыгы мен да кене көктөктүк кисен. Бастыгы баган сурунна. Устан өссө бит да анатана харабыт, койтан кылбон моттарга, онна күндүк өрөчүлөргө. Икки аңар жастан сага көрдүрөр итлер компания онна маман каналларынан эги Күрәктә әйбит финалны чаһын көтүп бәккә карарын, мәлим бу капсыны кәннәттән тапта бу гәбәр әхбәт. О, Виталий Спек бар кәйне һәтиһән сүргән юрыкта 6-15 килогә баронса медале бу җәһәттәрә. Дә ике арчас кылы көрше кылды көнде барачылар. Ике арчас кылы тапта бу билдерделәр.